Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, жаңа апта берекесімен келсін. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бүгін дүйсенбінің керемет таңында қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Армысыздар, ардақты әлеумет. Күн шыққанда күліп оян деген бар, күндеріңіз көңілді өтсін. Бүгіл отбасымызды экран алдына шақырыңыздар, екі үш күнде жаз басталады. Балық аулау маусымы ашылады. Бүгінгі эфирдің басты тақырыбы балық пен уылдырық туралы болмақ. Иә, ер азаматтардың тақырыбы бүгін балықтар әлеміне еніп, адам ағзасына пайдасын және басқа да қызықты дүниелерді көре аласыздар. Ал артық салмақтан арылғысы келетін көрермендер болса, біздің кейіпкерімізбен бірге салмақ тастауға дайындалу керек. Бүгінгі студияның қонағы дәрігер эндокринолог, дұрыс тамақтанудың жолдарын айтып беретін болады. Иә, қонағымызға сауалдарымызды дайындай беріңіздер. Ал қазір бүгінгі хабардан көретін дүниелермен толықтай танысып өтейік. Бекірені өлтірмей уылдырығын алатын жол тапты мамандар. Жаңа әдіс қолданысқа енгізіліп жатыр, бірақ заңсыз балық аулау, уылдырықты сату әлі тыйылар емес. Бекіре операциясы барысында бірталай браконьерлер құрықталып жатыр. Бүгін тұрмыста ең көп қолданылатын зат скотч ойлап табылған күн. Ол қазір тұрмыстағы көп мәселені шешіп келеді. Бұған риза болған америкалықтар тіпті скотчке арнап жылда фестиваль өткізеді. Жарықсыз қалсаңыз, әлемдегі барлық аккумулятордың қуаты небәрі 10 минутқа жетеді. Электр энергиясын үнемдеудің тиімді жолдары жақсы детайларында. Естімеген елде көп, ұшатын және құрғақ жерде өмір сүретін балықтар туралы білесіз бе? Өткізіп алмаңыз, куәгерлердің бейнетаспасы бізде. Кім тез әрі көп салмақ тастай алады? Арықтаудың тиімді тәсілдерін көрсететін салмақ өлшейік жобаның үшінші маусымы қызу жүріп жатыр. Бүгін студияда додаға түскен қыздарды өлшейміз. Осындай қызықтар болады бүгін студиямызда. Иә, құрметті арулар, әріптестер, сендер алтын ыдысқа салынған уылдырықты жеп көрдіңдер ме? Жоқ, әрине. Алтын уылдырыққа салынған. Алтын ыдысқа салынған уылдырық. Демек, алтын уылдырық қой, алтын ыдысқа салынған. Бәлкім, уылдырық ыдысының сынамасының өзі 995-тік таза алтыннан жасалған екен. 100 грамы 2,5 мың доллар тұрады. Ол қара уылдырықтан шамамен 40 есе қымбат. Ондай уылдырықты жемей сақтап қою керек шығар бәлкім. Неге, әйгерім, уылдырығын жеп, ыдысын ювелир мамандарға беріп, әшекке жасап алуға да болатын сияқты. Ломбардқа өткізіп па? Ол сондай қымбат менің уылдырығы ғалымжан. Ол 100 жылдық белуга альбиностық екен, әлемдегі ең қымбат уылдырық Иранда өңделеді. Сондықтан алтын ыдыстағы уылдырық іздесеңіздер тіке Иранға тартыңыздар. Арулар. Неге сонша қымбат екен? Енді белуга альбинос тым аз әлемде. Бірінші кезекте сол үшін мен ойымша. Ғалымжан, өзім уылдырықты жастық шақты ұзартатын үшін өте жақсы көремін. Енді жастық шақты қалайша ол уылдырық ұзартады? Қандай құпия бұл, иә? Енді қалай айтсам екен, қызыл уылдырық мына әйелдердің бетіндегі әсіресе әжімге қарсы ең күшті дүние. Косметологтар уылдырықтың құрамындағы протеин коллагеннің бөлінуіне жақсы әсер етеді. Коллаген көп мөлшерде бөлінген соң бетке әжім түспей. Ғалым, сен осы жақында Қызылордадан келдің, иә? Балға келдің бе? Уылдырық бар ма? Уылдырықты өкінішке қарай әкелген жоқпын. Кеттім, уылдырық жеймін қазір эфирден. Уылдырықтан гөрі міне уылдырықты балық аулап бірінші, одан кейін уылдырығын алып дегенде. Міне, әйгерім, бірінші балық сенікі, одан кейін әйеліңдікі, одан кейінгісі біздікі. Інім ретінде бұл мынаның несі қайда? Мындай сыны болушы еді ғой. Қазір дайындап реттеп беремін. Мынаның несі? Енді балық аулау маусым басталуына санаулы күн қалды. Құрметті көрермендер, демалыста өзен көлге тартып енді балық аулайтын
нағыз шақ келді десек те болады. Өзіммен келсем, енді балық аулауды ағам бұрын бала кезімде үйреткен еді. Тағы да бір қайталау сабақтарын жүргізіп беретін шығарсың. Әрине. Иә, қазір енді осы жаз маусымы басталды. Бір-екі күннен кейін басталады. Енді осы уақытта барлық ер азаматтарды қайдан табамыз? Біз көлдің жағасынан табамыз. Иә, осы жазда мен де балық аулап көргім келеді. Бірде бір рет бармақпын балық аулауға. Күннен қорғану кремін алуды ұмытып кетпеңіз. Балық жеген жақсы көремін. SPF 50. Гүлнұр. Негізі айта кету керек, балық аулаудың өз мезгілі, кей балықтарды аулау үшін заңды рұқсат алу керегі де бар екенін құрметті біздің балықшылар ұмытып кетпеңіздер. Әрине, әйгерім дұрыс айтады. Мысалы, тек Каспий теңізінің өзіне жылына 10-12 тонна бекіре заңсыз ауланады. Мұндағы браконьерлердің үлесін санамағанда қызыл балықтың қызыл кітапқа еніп кетуіне өзге де факторлар себеп болған көрінеді. Әріптесіміз Абылай Ғаділжанұлы осы тақырыпты тереңінен зерттеп көріпті. Кезек берейік. Көрейік. Мәселесе су жағасын қоритын инспекторлар үшін мазасыз уақыт. Себебі қызыл кітапқа енген бекіре тұқымдас балықтар уылдырық шашатын мезгіл бұл. Осы үшін олар тереңнен таязға шығып топтаса көшеді. Мұндай орымтал сәтті ұрлана бағып отыратын браконьерлер барымтаға бес қаруын сайлап түн торуылдап тор құрады. Оңай олжамен қанжығасын майлағысы келетін қарақшылардың жолына кесе көлденең тұрып өздеріне тор құратын балық инспекторларының жұмысы қауырт қазір. Мысалы, еліміздің батыс аймағында сәуір мамыр айларында браконьерлердің балығын әшкерелейтін бекіре атты арнайы операция жүреді. Соңғы уақыттағы нәтижесі көз алдарыңызда. Осыдан бірнеше күн бұрын Атырау облысында жалпы салмағы 100 келіге жуық бірнеше бекіре тұқымдас балық тиеген көлік тоқтатылып, үш браконьер ұсталды. Дегенмен зерттеушілер бекіренің қызыл кітапқа ену процесі өткен ғасырда басталған дейді. Ал жоғарыда атап өткен заңсыз балық аулау қызыл балықтың азаюының бір ғана себебі. Мысалы, 1950 жылдары Жайық өзенінің бойынан салынған гидроэлектростанция балықтардың уылдырық шашатын нүктелерін 80%-ке дейін азайтыпты. Осының кесірінен әсіресе терең суда ұрпақ өріп өтетін бекіре тұқымдастар таязға шығып немесе жағаға жүзіп келіп уылдырық шашуға мәжбүр болған. Ал бұл саяз суда шапшып жүрген оңай ол жаны сүзіп алғыш қылмыстық топтардың көбеюіне әкеліп соқты. Қазір балық инспекторлары браконьерлікпен жаңаша бағытта күреседі. Ол процестің барлығы балық өсіруші зауыттардан басталады екен. Онда өсірілетін шабақтарға төлқұжат әзірленіп, әрқайсына штрих-коды бар чип орнатылады. Шабақтар суға жіберілген соң электронды чип арқылы оларды бақылау отыру мүмкіндігі туады. Соның арқасында осыдан 2 жыл бұрын Қиғаш өзені бойында 60 тонна бекіре тұқымдас балығын заңсыз аулаған ірі қылмыстық топ қолға түсті. Қара алтын десе, бірден көз алдымызға мұнай келеді. Бірақ осы ұғыммен пара-пар тағы бір қара алтынымыз бар. Ол қызыл балықтың уылдырығы. Бұл түркес 2000 жылдарға дейін қолданыста болмады. Ал қазір қара уылдырық шынымен де оңайлықпен сатып алынбайтын, кез келгеннің дастарханынан табылмайтын деликатеске айналды. Қымбатты көрермен, бұл менің енді өмірімдегі ең қымбат темадан шығар. Неге дейсіздер ғой? Міне қараңыздар, ішіндегі байлықты. Мына чемоданның жалпы сомасы ішіндегілерімен қоса 1 500 000 теңге тұрады. Мысалы, мына қара уылдырықты алайықшы. 125 грамм екен, бұның бағасы 50 000 теңге. Яғни килограммы шамамен 400 000 теңге. Қазір дәмін көрейік. 50 000 теңге дедім. 5 000 теңгесін жеп қойдым. Елордада қара алтынды саудалайтын нүктелер өте аз. Мысалы, біз бас сұққан бұл дүкенді уылдырық үйі деп атайды. Мұнда тауар өзімізден де, алыс жақын шетелдерден де жеткізіледі. Ал осы бір кез келгеннің аузына түспейтін уылдырықтың алынып, осында жеткізілуінің өзі бірнеше процестен тұрады екен. Выявление именно икры.
Көпшілік арасында бекіреден уылдырықты алу үшін оны өлтіріп, қарнын жарады деген сияқты пікірлер бұрыннан бар. Ал біз бірлесе жұмыс істейтін фабрикалар өнім алудың жаңа әдісіне көшкен. Яғни олар уылдырық алу үшін алдымен балықты дәреге ұйықтатып, зиянын тигізбей өздеріне керек мөлшердегі өнімге қол жеткізеді. Бұл процестен кейінгі жаңағы балықтың уылдырық шашу қабілетіне ешқандай зиян тимейді. Ал дайын өнім бізге температурасы 4 градусты ұстап тұратын арнайы терможәшіктермен жеткізіледі. Бұл жерден уылдырық сатып алсаңыз, тауармен қоса әртүрлі органдар мөр соққан бірнеше сертификатты қолтықтап шығасыз. Себебі ерекше қорғауға алынған балық өнімін тасымалдап жүргеніңіз үшін бірнеше мәрте қатаң тексеріске ұшырауыңыз мүмкін. Ал Абылай, 50 мың теңгенің 5 мың теңгесін жеп қойыпты. Одан кейін қайтарды ма екен, оны қайтарған жоқ па екен? Қалай қайтарды? 5 мың теңгесін. Білмеймін ғой енді. Иә, негізі Абылай өте дұрыс айтты. 50 мың теңгенің бір қасығын жесең, 5 мың теңге. Сонда ол бір ыдыстың ішінде 5 мың теңге он ақ қасық. Бірақ уылдырықты жегенде оның бағасы туралы ойлауға болмайды. Иә, ең бастысы ләззатынан стрессі көп болады. Адам ағзасына өте пайдалы. Жаңа сюжетте айтылғандай, қара уылдырықты заңсыз сататын орнынан алсаңыз, әкімшілік құқық бұзушылықпен қатар қылмыстық жауапкершілікке тартылуыңыз әбден мүмкін. Ол заңды. Бекіре тұқымдас балықты заңсыз аулау айыппұл төлеумен ғана шектеліп қоймайды. Кей жағдайда 3 жылға дейін бас бостандығынан айыруға алып келеді. Дұрыс, заңға бағыну керек. Заңнан аттауға болмайды. Қыздар, енді хабар басталғалы уылдырық балық жайлы айтқаннан ба, мен енді уылдырық жегім келіп отырғаны, енді пайдасы ұшан теңіз, әрі дәмді. Бірақ, иә, аузым берік. Сондықтан да қоясың. Ауза шарғалып қалармыз. Қалса. Негізі енді уылдырық десе, батыс өңіреске түседі ғой. Атырау, ақтаулықтар, таңғы асқа уылдырық, түскі асқа уылдырық, кешкі асқа тағы уылдырық жейтін сияқты. Бестің шайына тағы уылдырық. Уылдырық жейтін кетті деп. Айтпақшы, балықтың етін асқанды көбінесе барлығы айтып жатады, Атырау жақтан ғана асқан балық жедік деп. Ол нағыз асқан балық, ең керемет дәм ол біздің Қызылорда облысы Арал ауданында. Сондықтан да ең дәмді балық жегіңіз келсе, асқан балық жегіңіз келсе, кәдімгі ет жеп отырған сияқты қамыр салынған. Аралға, Аралдан мен балық алып келейін. Жоқ, біз өзіміз бара береміз. Дәл қазір көгілдір экранның ары жағында отырған атыраулықтар жоқ, Атырауда, Ақтауда деп отыр. Негізі хабарласып айтыңыздар бізге өз ойларыңызды, солай ма, олай емес пе деген. Ең дәмді балық біздің өрде қай жерде. Енді балықты уылдырығы да пайдалы. Мысалы, қызыл уылдырықтың 1/3 бөлігі белок, ол басқа белоктарға қарағанда ағзаға 1 сағатта сіңіп кетеді екен. Сондай-ақ жаңа клетканың пайда болуына әсер етеді. Иә, диетологтар аптасына 200 грамм уылдырық жеп тұруға кеңес береді. Онда ағзаға қажетті фолий қышқылы, йод, фосфор, кальций және омега-3, омега-6, А, Б, С, Д дәрумендері түгел бар. Иә, уылдырықтың тұрған бойы құнды дәрумендер екені белгілі, айтылып та жатыр. Енді қазір дүкендерде уылдырықтың түр түрі бар, бағасы да әртүрлі. Мысалы, менің қолымда, мен өздеріңіз көріп отырғандай, уылдырықтың екі түрі бар. Біреуі табиғи, ал екіншісі жасанды. Қалай ажырату керек? Қара уылдырық пен қызыл уылдырықтың табиғи және жасанды түрлері, иә? Ажырату керек. Қайсысының табиғи, қайсысы жасанды? Енді шынымды айтайын, уылдырық жеуге қатты бір құмар емеспін, шыны керек айырып бірден айта алмаймын, шынымды айтайын. Мен білсем, ақшылдау түсі ана қызылдының, иә? Мынасы. Әлі көрермендер біле ме екен, режиссерлерге өтініш, мына уылдырықтарды жақыннан көрсетіңіздерші. Ал біздің көрермендеріміз қарап алсын да, мынаның қайсысы оригинал, қайсысы жасанды екенін анықтап, бізге хабарласып айтып берсін. Біз сіздерден осындай ақпарат күтеміз. Ал қазір жарнама. Таң шолпан әрі қарай жалғасады. Апыл-ғұпыл жұмысқа асығып жиналып жүрген барлық көрермендерімізге жалынды сәлем жолдаймыз. Асыққан шайтаныңыз дейді, абай болыңыздар. Біз Таң Шолпан, сіздер жұмысқа жиналып кетемін дегенше, отбасы дастархан басында жиналып үлгерем дегенше, жалпы жаңа күнді бастаған әрбір көрерменге мүмкіндігінше танымды ақпарат беруге тырысып жатырмыз. Дауысын қаттырақ қойыңыз теледидардың. Иә, құрметті көрермендер, сіз табиғи және жасанды уылдырықты ажырата аласыздар ма деген сауал тастап едік. Жауабыңыз дайын болса,
хабарласыңыздар. Я қымбатты көрермендер, бүгін біздің студияның телефоны 7572-22 әдеттегіде, Нұрсұлтан қаласының коды 7172. Хабарласыңыздар, және де табиғи, жасанды уылдырықтың айырмашылығын бізге ажыратып беретін кісілер болса, тез хабарласыңыз. Иә, міне, өзіміз түсінбей отырмыз дәл қазір. Иә, міне қарасы және қызылы. Қайсысы қолдан жасалған жасанды, яғни синтетикалық өнімдер қолданылған, ал қайсысы табиғи уылдырық. Соны түсіне қарап, білмеймін енді, экран арқылы иісін біліп, көремен білетін болса, бірден танитын болса, менің ойымша хабарласып, бірден айтып үйретіңіздер бізге ажыратуды, құрметті көремен. Ал әзірге біз өздеріңіздің қоңырауларыңыз келгенше хабарымыз жалғастыра берейік, рұқсат болса. Мұхиттан ең алыс орналасқан океанариумның бірі елімізде орналасқан, мұнда 3000-нан астам балық тіршілік етеді. Әлемде дәл осындай 10 мұхит арал болса, соның бірі біздің елордамызда. Еліміз мұхиттан алыс орналасқан, бірақ бұл акуланы көрмеуге себеп емес. Мұна океанариумды құдды бір мұхит дерсің, сыйымдылығы 3 миллион литр. Айтпақшы, мұна суға қажетті тұз Қызыл теңізден әкелінеді, сондықтан бұл арнайы тазалауды қажет етпейді. Су ішіндегі өмір бөлек бір әлем. Мәселен, мына тасбақаның салмағы 400 келі. Көріп тұрғандарыңыздай мамандар су жәндігін тамақтандырып жатыр. Бірақ ол асқа байқауымызша барлығы құмар. Баяу қимылдайтын тасбақаның аузындағы қорегін теңіз балығы әп-сәтте жұлып әкетті. Қазір мен сіздерге бір керемет сиқыр көрсетем. Мына балықтарды қолмен басқарам. Бұл балықтар тотығыз балықтар деп аталады. Бұл сен қандай қолмен әрекет істейсің, соны айталады. Міне қараңыздар, мен жоғарыға көтердім, бұларды балықтарды жоғарыға көтерілді. Қазір мен астыға қарайын десем, астыға түседі бұл балықтар. Көрдіңіздер ме? Балықтардың қызықтысы ол жаңағы пиранья болып есептеледі. Пиранья ол жыртқыш балықтардың бірі, олардың тістері пышақ тәріздес болып келеді. Байқасаңыздар, бұлардың аквариумы ең үлкен, өйткені олар кішкентай аквариумда орналасса, бір-бірін жеп қоюға дейін барады. Екінші балыққа көшсек, ол астронотус деп аталады. Астронотус, оның мекендеу аралы Амазонка өзендері. Оның жаңағы қызықты мәліметке сенсек, олар өздеріне тамақ берген адамды естеріне сақтап алады, және де оларды ұмытпайды екен. Мұхит аралдың басты қаһарманы акула. Жыртқыш балықтардың саны 5. Ал мына бір акуланың тұқымы көп қозғалғанды ұнатпайды. Олар күндіз ұйықтап, жемтігін түнде іздейді. Жыртқыш балықтармен жұмыс істеу өте қауіпті. Акула адамның сөзін түсінбейді, ісін түсінеді. Мұхит аралға түсу үшін біздің мамандар жылда дайындалады. Жыртқыш балықтар мінезді келеді. Олар ашуланса, адамға шабуылдау мүмкін. Сондықтан бұл оңай жұмыс емес. Мына шыңның қалыңдығы 7-8 сантиметр, сондықтан ар жақтағы балықтар бізге 3 есе кішкентай болып көрінеді. Шын мәнінде қандай екенін енді өздеріңіз елестете беріңіздер. Ал бұл қызметкер келушілердің көзін ашып жатыр десек те болады. Өйткені судағы тұз мөлшері өте көп болғандықтан көрініс терезесі тез былғанып қалады. Жалпы мұхит аралда 3000-нан астам балық бар. Олардың басым бөлігі Амазонка, оңтүстік Америка өзендерінен әкелінген. Иә, тамаша деп ойлаймын менің ойымша. Қазақстан Республикасы елордамызға келіп көрудің бір себебі осы. Біздің керемет балықтарды тамашалау. Қолда бар алтынды бағаламай дегеніміз шыны керек. Себебі мен бұл океанариумның мұхиттан ең алыс орналасқан. Демек, саған Астанаға туысқандарың аз келеді. Ол да бар. Шынмен де Астанаға келген қонақтардың бәрін бірден апаратын жер, алғашқы апаратын жер Бәйтерек, одан кейін океанариум. Сондықтан қонақтарды жиі шақыруына тура келеді, балықтардың барлығымен танысу үшін. Бізге хабарласқан көрермен қазір желіде. Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Сәлем. Менің есімім Сандуғаш. Тәп-тәтті. Сіздерге Өскемен қаласынан хабарласып тұрмын. Тамаша. Сіздер бүгін өте жақсы тақырып көтеріп отырсыздар. Себебі мен өз басым уылдырықты өте жақсы көрем. Шығыстықтар да уылдырық жақсы көреді екен ғой. Шығыста ол қымбат шығар. Айтыңызшы, қайсы оригинал, қайсысы жасанды мынаның? Көрген боларсыздар, қарасы, қызылы. Қай уылдырықты жақсы көресіз? Менің ойымша қызыл уылдырық, ол жасанды уылдырық. Себебі бір түрлі сұйық болып тұр. Ал қалған уылдырықтар олар табиғи.
Өйткені олардың моншақтары бөлек-бөлек, яғни сұйық емес болып тұр да. Сондықтан менің ойымша солай. Негізі, иә, шындыққа жанасады. Оңтүстік, Шығыс Қазақстан облысынан, Өскеменнен хабарласқан көрерменіміздің ойы. Сонда табиғи қызыл деп тұр, иә? Иә, сатып алғанда қалай таңдайсыз? Жоқ, табиғи емес қызыл ол. Табиғи емес қызыл. Жатандысы қызыл. Маусымын. Yeah. Қып-қызыл. Себебі қызыл ол сұйықтау болып тұр. Егер олдырық сұйықтау болса, сондай бір мошақтары барлығы бірге жабыстырылып тұрса, онда ол жасанды деген сіз, мен ойымша. Тамаша, негізі, рахмет үлкен. Пікіріңіз біз үшін маңызды. Құрметті көрермен, егер сіздің де айтарыңыз болса, хабарласыңыз. Дегенмен, біздің Сандуғаштың айтып отырғаны шындыққа жанасады. Себебі синтетикалық өнімдердің сыртындағы жасанды сұйықтық оларды белгілі бір уақыттан кейін жабысып қалуына алып келеді ғой. Заңды құбылыс сияқты. Иә, осы уылдырықтарды шығаратын балықтар, енді жаңа океанариумның ішінде қаншалықты уылдырық шығаратын балықтар жүргенін мен байқамадым, бірақ дегенмен де осы қызық ақпарат айтып келіп отыр осы ретте. Біз көріп отырған балықтардың да өзінің мінезі болады екен. Иә, олар тіпті айтайын ба, өзінің аналығын қызғанып бір-бірімен төбелес шығарады екен. Балықтар ма? Иә. Балықтар. Оны тек барып көрмейсің. Немей жүріп, балықтардың да шығаратын мінезі. Енді шынымен де осы ретте мен бір естігенім бар, шындық па әлде өтірік па, Индонезияда балықтар арасында төбелес ұйымдастырады екен, кәдімгі балық төбелестіру турнирі болады екен жыл сайын. Ғалым. Иә. Yeah. Не айтып отырсың? Жоқ, шынымен мен естігенім бар. Балықтар тауықтар мен тауықтарды төбелестіріп жатады. Yeah. Оны көрдім енді, балық пен балықты төбелестіреді дегенді. Айналайын, ау балыққа айтқанын қалай істетеді олар? Кәдімгідей оң қапталдан келеді, мына жер сол қапталдан келеді, жекпе жек болады, төбелеседі. Енді нақтырақ біздің әріптесіміз Нұргүл әзірлеген бейнесюжеттен құрметті көрермендер көре аласыздар. Қыздар, сіздерге де көрсетейік. Қызыл, көк, сары. Бұл балықтар әнеміне дегенше қызу шайқасқа дайын тұр. Тіпті шынаны жарып өтердей бір-біріне өшпенділік танытуда. Олардың түрі қоразға ұқсағандықтан ғылыми атауы да қораз балығы. Иесі Петр Михайлович бұл балықтарын Индонезияға апармаса да, өз дүкенінде бірнеше жылдан бері асырап сатады. Түрі де болымысы да ерекше қораз балығын 2001 жылдан бері асыраймын. Олар өте қызғаншақ келеді, сондықтан жиі төбелеседі. Ал оларды көбейту керек болғанда аталығы мен ұрғашысын арнайы жеке шыныға орналастырамын. Жалпы тек қораз балығы ғана емес, өзге де мінезі шатақ балық түрлері бар. Олар көбіне көп тар жерге таласады, яғни аквариумның кішілігі балықтарға кері әсерін тигізеді. Негізі аквариум 100 литр судан кем болмау тиіс. Көбіне 3-5 литр аквариумға 10 шақты балықты салып қояды. Ол дұрыс емес, және балықты дұрыс тамақтандырмайды. Оның азығын үйдегі азық түліктерімен алмастыруға болмайды. Тек қана арнайы дүкеннен консервіленген мұздатылған теңіз өнімдерін сатып алуға жет. Балық өте сезімтал жәндік. Олар тазалыққа да, айналаның сұлулығына да айрықша мән береді. Сондықтан болар тек суда ғана емес, мынадай әсем табиғаттың аясында да еркін жүзгісі келеді. Мысалы, мына көздің жауын алар декоративті өсімдіктерді балық күтушісі айлар бойы арнайы осы суда өсірген. Мысалы, мына балық бізге осыдан 10 жыл бұрын кішкентай кезінде әкелінген. Біз оған ерекше күтім жасап, нәтижесінде осындай алып балық өсіп шықты. Ал мына немана балығы небәрі 5 сантиметр болатын. Қазір оның ұзындығы 25 сантиметр. Маманның айтуынша, аквариумдағы балыққа жылу мен жарық қажет. Судың температурасы да мейлінше салқын болмауы тиіс. Аквариумды аптасына бір мәрте арнайы шаңсорғышпен тазаласа болғаны. Ал ең бастысы, оның күтушісі оған ерекше ілтипатпен қарауы тиіс. Ал аквариумға суды кәдімгі құбырдан құя беруге болады. Тек хлорын арнайы қоспалармен тазартып, бірнеше тәулікке қараңғы жерге қойып қоюға жет. Нәтижесінде балықтарыңыз ұзақ өмір сүреді.
Балықтар ұзақ өмір сүреді және мүмкіндігінше адамзат баласына пайдалы уылдырықты ұзағырақ береді. Мен осы кезде еске алғым келіп отырған бір ақпарат, әйгілі қазақтың жазушысы, қаламгері Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Конвентер» деген романы бар ғой. Сол жерде Арал теңізінің жағалай орналасқан қазақ балықшылары туралы айтылады. Балықтың қазақтың тағам ұлттық асханасында рационында баяғдан бар екендің осы бір анық көрінісі сияқты. Кейбіреулер айтып жатады ғой, енді қазақ басқа өнім еттен басқа ештеңе жемейді деген сияқты. Менің ойымша данышпан халықтың ми қыртыстарына пайдалы омеганы баяғдан қабылдап келе жатқан осы кезде атап өту керек. Осы ретте қанментерді айтып қалдың ғой, мен тез айтып кетейінші жарнаманың алдында. Қанментер осы романды оқыған кісілердің барлығының есінде деп ойлаймын. Еламан деген кейіпкерімізді, сол Еламан деген кейіпкерімізге сол кісінің құрмет атына лайықталып қойылған дейді. Еламан деген сүйек болады екен балықта. Еламан сүйек тамағына кетіп қалған адам, ол адам Еламан сүйек кетті дегенше елге хабар бере бер деген сондай бір сөз қалған. Себебі ол адамның тірі қалуы мүмкін емес екен. Сондықтан да ол сөз Арал өңірінде қалған. Сондықтан да балық жегенде де абайлап жеу керек. Оның неше түрлі сүйектері болады. Оны балық жеу мәдениет бар. Сондықтан да хабарласыңыздар, сіздерге қандай ойларыңыз бар, пікірлеріңіз бар. Құрметті көрермендер, балықтың пайдасы туралы және де осы еті мен уылдырығының түрлі қалай алынады, қалай таңдауға болады, ол туралы жарнамадан кейін айтатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Біз жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде Таңғы шолпан. Бүгін біз балық және уылдырық туралы айтып жатырмыз. Өте заңды тақырып деп ойлаймын, Гүлнұр, кешіріңіз, өйткені біздің қазақ даласында бірнеше теңіз бар, қаншама арқырап ағып жатқан өзен бар. Үшеуміз де өзеннің жағасында өскен балалармыз, сондықтан бізге балық туралы тақырып менің ойымша жат емес. Көрермен ішінде деп ойлаймын, сондықтан хабарласу керек. Иә, жаңа балық өсіретін талай біздің теңіздерімізден көлдеріміз бар деп айтып қалдың ғой. Осы ретте тамаша бір нағыз балықтың түр түрі өмір сүретін Каспий теңізі туралы тамаша бір ән өмірге келген екен. Ол әнді орындайтын Роза Әлқожа. Қабыл алыңыздар. Бейдауа жанымды емдеген бақытты жағалы
қатарымызға жаңа қосылып жатқан көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Дәл қазір Нұр-Сұлтан қаласында сағат 7:38. Я, қымбатты көрермендер, біздің грим бөлмесіне қонақтарымызда келіп жатыр. Салмақ өлшейік жобасының бұл жолғы кейіпкері Забира Мұқтыбай қызымен эндокринолог дәрігер Алтынгүл Әмір қызы бірер минуттардан соң студиямызға кіруге дайындалып жатыр. Я, артық салмақтан арылу бүгінде өте өзекті. Забира Мұқтыбай қызы үй шаруасындағы әйел, 36 жастағы келіншек бала күтімімен жүріп, қалай толып кеткенімді аңғара алмай қалдым дейді. Бір ай ішінде барынша көп салмақ тастауға бекінген кейіпкерімізге білікті мамандар қандай кеңес беруде, арықтаудың амалы қандай, осы тақырыпты талқылаймыз. Я, толығырақ осы тақырыпты әрі қарай әріптесіміз Әлібек Шынтемір тарқатып берсін, сосын кейіпкеріміздің өзі және дәрігермен студияда жүздесетін боламыз. Я, қымбатты көрермен, шынықсаң шымыр боларсың. Салмақ өлшейік айдар тек қана мықтылар үшін. Ал бүгін Забира ханым үшін маңызды күн. Дайын болсаңыздар, бірге бастайық. Бүгін кейіпкеріміз жаттығудың күрделі бөлігіне көшті. Тәжірибелі жаттықтырушымыз Дидар тәртіпке сәйкес дене қыздыру жаттығуынан бастауды ұсынды. Өте керемет. Бүгін біз жаттығуды бастаймыз. Кардио разминкадан жасаймыз. Жүріңіз. Әрушкін, сізге арнайы қосып берейін. Алғашқы аптада Забира жаттығудың оңай түрлерін жасаған болатын. Бұл ағзаны физикалық қимыл қозғалысқа дайындап алу үшін қажет. Осы аптадан бастап жаттығу түрлері қиындай түседі. Себебі артық салмақтан арылу үшін көптеп тер төгу керек. Бүгінгі жаттығулар тамаша, бірақ Забира ханым кішкене бүгін әлсіреу және де жаңадан бастап келе жатқан адамға кішкене қиындау болады. Кішкене жаттығулар ауыр түсіп жатыр. Және де соңғы жаттығулардан кейін кішкене бір-екі жерлер былшық еттері ауыруда әлімге шейін. Сондықтан кішкене ауырлау болды. Бірақ техника жағынан жаман емес, толықтай жұмыс істейтін боламыз ары қарай. Мамандар Забираның жасы мен салмағын ескере отырып, бағдарламаға сәйкес күн өткен сайын жаттығу түрлерін күрделендіріп отырмақ. Салмақ тастау жаттығудың барынша дұрыс орындалуына тікелей байланысты. Артық салмақтан, майдан, жылдам арылу үшін мынадай кешенді жаттығу түрлерін жасау керек. Бірге қайталап жасап көрелік. Білінді былай ұстаймыз, және де аяғымыз біздің иығымыздан кішкене алшақтау. Белімізді артқа шалқайтамыз, сонымен отырамыз. Және отырғаннан кейін демімізді шығарамыз да білінді үстіге көтереміз. Артқа түскен кезде білінді түсіреміз, және де өзіміз қайта отырамыз. Демімізді жинаймыз. Ауырлау жаттығулар беріп жатыр. Бірақ әр жаттығу істеп болған сайын өзімді қатты жеңіл сезініп жатырмын. Күшті барлығы. Басында басым айналып, кішкене шаршап қалып, арға ентігіп қалып, сондай нелер болған бірінші басындағы жаттығуларда. Ал қазір қанша ауыр жаттығулар жасап жатсам да, өзімді жеңіл, көңіл күйім жақсы. Жаттығу аптасы басталысымен арнайы бағдарлама жасап, сол жүйемен жаттығып келеміз. Ал жақсы нәтиже көрсету кейіпкеріміз Забираның өз қолында. Мен Таңшолпан барынша танымды ақпараттарды беруге талпынып жатыр. Өздеріңізге құрметті көрермен, таңдырлы болсын. Көптеген Қазақстан Республикасының тұрғындарының басым бөлігі әсіресе әйелдер арасында артық салмақ мәселесі өзекті болып тұр. Сондықтан Таңшолпан жобасы салмақ өлшейік айдарын іске қосты. Міне, үш айдың көлемінде біздің көрермендер арасындағы кейіпкерлер өз еркімен осы жобаға қатысады. Бір айдың ішінде әрбір осы салмақ өлшейік айдарына қатысушы кейіпкер біздің диет
диетолог, эндокринолог, спортшы мамандармен бірге белгілі бір мөлшердегі салмақты тастайды. Және осы салмақты растау жолындағы пайдалы ақпараттарды біз көрермендерге көрсетіп, тәжірибе бөлісіп отырамыз. Сондықтан менің ойымша қазір қыз-келіншектерге, салмақ тастағысы келген көрермендерге экранға жақындау керек. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Забира. Осы Айдардың жаңа 3-ші маусымының қатысушысы бір апта бұрын 88 келі салмақпен біздің жобаға қатысуға ниеттеніп келді. Және бүгін Алтынгүл Әмірқызы біздің эндокринолог дәрігер мүмкіндігінше көрерменге барынша танымды ақпарат беруге таңмен таласа ұйқысын қиып келіп отыр. Біздің сұхбаттан кейін жұмысқа үлгересіз деп ойлаймын, көп уақытыңызды алмаймыз деп ойлаймын. Сонымен бірінші Забирадан сұрайын, сіз 88 келі салмақпен бастадыңыз. Бүгінде қателеспесем 86-да 800 грамм болып тұрсыз, иә? Бір аптаның ішінде бір келіден астам салмақ тастадыңыз. Не істедіңіз? Залға бардым. Сол дұрыс тамақты жалғастырып жатырмын. Залда кардио, иә? Спорт залда. Басында кардиомен бастаймыз. Аптасында 2 рет кардио. И қалған 3 күнде ауыр жаттығулар жасап жатырмыз. Яғни кардионы қанша, кардио деген енді көрерменге түсінікті болу үшін айта кетейік, кәдімгі салмақ тастауға арналған белсенді қимыл қозғалыс. Сол жүгіру, ол жүру деген сияқты жүрекке салмақ түсіру, қан айналымын жылдамдату тәсілдері, иә? Сіз ашқарынға неше әлде қалай тәсілдерін айтып беріңіз, білсін көрермен. Иә, мен барғанда бастамай жатып 10 минут кардиода 10 минут жүремін, денені қыздырып алу үшін. Одан кейін жаттығуларды жасаймыз, ауыр жаттығуларды жасап болған соң, бәрін жасап біткен соң, жарты сағаттай кардиода тағы жүремін. Тамаша. Ал енді Алтынгүл ханым, айтыңызшы, көбіне енді біздің қыз-келіншектер, арулар салмақ тастаймын дейді, белсенді түрде осы кардио жаттығуларға, кәдімгі спорт залға барып алып, өзінің денесіне көп ауыр салмақ түсіріп жатады. Кейде дәрігермен ақылдаспайды, манулистерге бармайды, немесе бірден тамағын азайтып тастайды деген сияқты ғой. Бұл қаншалықты дұрыс? Әсіресе гормондарға салмақ тастау үшін әуелі сол жаңағы диетаны сақтау керек. Диетадан кейін жаңағы қозғалыс, қимыл дейміз ғой. Мынау салмақтың көбеюінің өзі мынау тамақ ішкенде адам энергия алады, күш алады. Ал сол қозғалған кезде жаңағы күшті жоғалтады. Сол екеуінің балансы бірдей болу керек. Ал сол сөгіздегі баланс өзгеріп кеткен кезде тамақ ішудің күш алу көбейеді дағы. Ал анау тамақ энергияны тастау деген аз болып қалады, аз қозғалған кезде. Содан барып мынау салмақ жинау деген басталады. Ол бірінші бетте ол салмақты жинап атқан адамдар асу көп бағалай бермейді. Сосын бақыламайды да. Кішкене білінбей қалады. Толығып атса ойлайды, менің денсаулығым жақсы, сондықтан осылай болып атыр деп ойлайды. Ал ол негізінде сол бастан бастап соны дұрыстай білу керек. Сол екеуінің байланысы, балансы бірдей болса, онда ол адам көп салмақ қоспайды. Енді мынау салмақ тастаған кезде жаңадай өте қатты ауыр нелер жаттығулардың өзін тез бастап кетуге болмайды. Өйткені деген тез арыса ол адамды шаршатады да. Стресс келеді. Адамды шаршатады да, сосын ол бірте-бірте ақырындап азайта бастайды жаңағы жаттығуларды. Ал жаттығуларды азайтқан кезде жаңағы жирный майлы тікендер, майлы талшықтар, жасушалар, олар сол өзінің жаңағы несін қайттан көтеріп, қайттан өзіне жинай бастайды. Сөйтіп анау біресе арып, біресе қосып, әртүрлі жағдайларға келіп, адамдар өздерін өзі дұрыс ұстай алмайтын жағдайлар содан болады. Ол үшін не құрлым ақырын салмақ тастаса, не құрлым нагрузканы жаңағы қимылдарды аздап бастап, бірте-бірте көбейтсе, ақырын түскен салмақ ол көпке кетеді. Ал тез түскен салмақты ол шаршайдағы жаңағыдай қойып қалған кезде наоборот 2 есе артығымен жинап алады. Артығымен жинап алады. Негізі адам ағзасын тыңдағаны дұрыс, иә? Ағзасын тыңдағаны дұрыс. Қандай мөлшерде тағамды аз мөлшерде қолданып, бірақ көп
қуат жинаудың тәсілдері қандай? Және осы жаңа Алтынгүл ханым айтып отырған баланс сақтай білудің ең оңтайлы тәсілдері қандай? Құрметті көрермен, бірнеше минуттан кейін, жарнамадан кейін айтып береміз, алыс кетпеңіз. Мотор дейді, тікелей эфирде Таң Шолпан, ары қарай жалғасуда, құрметті көрермен. Біз тікелей эфирдеміз, сондықтан сіздің дәл қазір біздің студияда отырған эндокринолог маманға қоюға, сұрақ қоюға мүмкіндігіңіз бар, ұмытпаңыз. Ал біздің кейіпкеріміз Таң Шолпанның салмақ өлшеу айдарының 3-ші маусымының кейіпкері. Қазір бізге енді осы айдарға дейін не жеді, қазір не жеп жүр, салмақ тастағалы бері, айтып берсе жылдам-жылдам. Мен бұл айдарға дейін өзі дұрыс тамақтануды мен бір аялдан бастап кеткем, одан алдын менде... Таңертең нешеде тұрасыз, содан бастап? Таңертең сағат 7-де тұрамын. Әрі барса 7-жарым. Неше минуттан кейін су ішесіз? Қалай? 7-де тұрамын да, сразу су ішіп аламын. Бір стакан су ішіп аламын. Одан кейін 20 минуттан кейін таңғы ас ішуімді бастаймын. Таңғы асқа міндетті түрде каша болады. Неше пайыздық сүтпен дайындалған каша? 2-2.5% ары қарай. Одан ары қарай нан. Қазір нанды мүлдем жемеймін. Қара нан болса, бір кусок жеуім мүмкін. Май жақ. Жоқ, май жақпаймын. Тамаша, ары қарай. Болды, сонымен менің таңғы асым бітті. Сонымен сағат 10-11-лерде. Шай ішесіз бе, су ішесіз бе? Шай, қара шай ішпеймін қазір. Жаңа, енді немен ішесіз таңғы астан кейін? Таңғы астан кейін, бір дейді 40 минуттан кейін су ішемін. Тамаша, не деген едік жігер, сөзсін? Одан кейін сағат 11-лердің кезінде мен немесе өзіме коктейл жасап ішемін, немесе фрукты, смузи, сондай нәрселерді, ауыстырып-ауыстырып, күнделікті ауыстырып-ауыстырып ішемін. Сағат 1-лердің кезінде сорпа, тауықтың сорпасы, жеңіл сорпалар ішемін. Айтыңызшы, кешіріңіз, осы ас мәзірі бүкіл отбасыңызға арналған ғой. Әдетте біз бәрімізге арналған тамақты бірден істей саламыз ғой. Менің балдарым да менімен бірге жей береді, бірақ күйеуім әлі үйренген жоқ бұл дұрыс тамақтануға. Күйеуіңіз артық кететін болды ғой. Жоқ, мен күйеуіме бөлек тамақ жасаймын ол кісіге. Жақсы, түсте тауық сорпасы, екіншіге. Екіншіге нан қосып жеу мүмкін, мен бұлай екінші бір тамақты жегеннен кейін артық уже жей алмай қалдым, мен уже асқазаным соған үйреніп қалдым. Одан кейін сағат 4-тің кездерінде айран ішемін, немесе жаңағы фрукты жеймін, немесе апельсин жеуім мүмкін. Жақсы. Кешке қарай мен уже 6-тың кездерінде уже кешкі тамақты жеуге, ертерек жеуге әрекет жасаймын, бірақ жеңіл тамақтармен немесе салат жеймін, немесе тауықтың етін өзім. Қонаққа ауызашарға барған кезде, үйде ауызашар жасаған кезде тым жемей отырасыз ба? Мен бұрындары өзімді ұстай алмайтынмын, солай әлі дұрыс тамаққа өтпей тұрған кезде. Қазір қасымда торт жеп отырса да, майлы тамақ жеп отырса да, мен уже беймарал отыра беремін. Бұныңыз тамаша екен. Бір апта болды, бұл сізге диетолог құрастырып берген ас мәзірі ғой деймін? Қазіргі диетолог құрастырып берген ас мәзірі, бірақ мен өзім дұрыс тамақтанып жүргеніме уже бір айдан асып кетті ғой. Сон үшін мен уже үйреніп қалдым. Айтыңызшы, бұл енді дәстүр қалыптастырып жатырсыз. Бұл дәстүрді қалыптастырып, өмір бойы ұстансаңыз, сіз үшін жақсы. Бірақ адамдардың психологиясында, Алтынгүл апай, мысалы мынандай бар. Мен қазір дұрыс тамақтана тұрамын, сосын бір той болады, сол кезде етті жей балам деген сияқты. Сосын салмақ жинап аламын да, сосын қайтадан бұрынғы тәсілмен арықтап аламын ғой деген психология көп әйелдердің арасында бар. Айтыңызшы, өзіңізді кездестіріп жүрсіз ба? Мынау қыздың тамақтанам деп отырғаны, қазіргі тамақтану ол дұрыс. Тек қана мынау каша болғанда ол жай каша емес, любой каша емес, мынау гречка, сосын овсянка, перловка, солардан жасалған каша болса, ол жақсы болады. Мысалы, овсянканы сүтімен суын екеуінің несін бірдей ғып, один к одному дейміз ғой, сондай ғылып таңертеңгілік жесеңіз, ол даже мынау организмді кішкене тазартады, очищает етеді. Яғни бір стақан суға, бір стақан ғана сүт қосып. Бір стақан сүт қосып, сүт көп болып кетеміз. Сүт көп болып кетпеу керек, сонда ол да жақсы. Ал жаңағы түгел өзінің айтып шыққан диетасы, ол өте жақсы. Ол жақсы, ол диетологтың составляет еткені ғой. Негізінде енді бұл кісі бір айдан бері солай тамақтанып атқаннан кейін организм үйренді. Енді бұны осыны резкі тастап кетуге болмайды.
тастап кетіп, егер бәлен бірнеше айдан кейін тастаймын деп ойлансаңыз, бұны енді сіз ақырында бірте-бірте, мысалы, бұрынғы со таңертеңгілік қашыңызды қалдырасыз, суыңызды қалдырасыз, содан кейін ана жейтін түскі тамақтарын, ана полдник дейміз ғой, жаңағы 11 кезіндегі, 4-5 кезіндегілерді олар сол қалпында қала берсін, ал түскі тамаққа ақырындап, мысалы, жарты кусокнан қосасыз ба, бір кусокнан қосасыз ба, бір күн солай қосып, екінші күні соны кішкене чуть-чуть көбейтіп, сосын анау сорпаңызды молырақ қып, ақырындап, сіз содан солай шығуыңыз керек. Бұл жерде диета сақтағаннан, сол диетадан қалай шығу әлдеқайда маңызды. Сондықтан жаңағыдай, мен бүгін енді арыдым, болды, енді мен ертең жеп алам деген ондай болмау керек. Ал егер ондай болатын болса, сіз екі есе тезірек салмақты қосып аласыз дағы, сосын қайта-қайта олай нетіле беретін болса, кейін осы диеталарыңыз сізге көмектеспей кетеді. Тамаша. Алтынгүл ханым, сізге үлкен рахмет. Өйткені біздің арықтап жүрген, жаңағы диета сақтап жүрген келіншектердің, қыз-келіншектердің ең бір әлсіз тұсы осы, тамақты жеп қояды. Ал адам әрдайым өзін шектей берген кезде ол да болмайды. Өйткені ағза күйзеліске ұшырауы мүмкін ғой. Негізі құрметті көрермен, Алтынгүл ханым эндокринолог, дәрігер, тәжірибелі. Сондықтан Алтынгүл ханымның арықтауға қатысты және оны ағза мен үйлесіміне қатысты барлық пайдалы ақпараттарын Таңшолпан төменгі сызықша ТВ парақшасы арқылы қазір видеоға түсіріп жазып аламыз. Себебі біздің тікелей эфирдегі уақытымыз жетпей жатыр, кешіріңіз. Бірақ сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Шексіз рахмет айтамыз. Әріптестеріме сөз кезегін берейін. Рахмет көп-көп қонақтарымызға, шынменде өте пайдалы ақпарат алдық. Забира, сізге сәттілік тілейміз. Ал құрметті көрермендер, біз сіздермен тағы да бір өзге де ақпараттармен бөлісуді жөн көріп отырмыз. Еліміздің ішкі істер министрлігі ауа райы жақсарғанға дейін балалар батутының жұмысын уақытша тоқтатуға шақырып отыр. Иә, 25 мамыр күні Қарағанды қаласының орталық саябағында қатты желдің салдарынан үрмелі батут аударылып кеткен болатын. Оқиға салдарынан бір бала қаза тауып, тағы екі бала түрлі жарақат алып қалды. Жалпы батуттардың аударылып кетуі, құлап қалуы бір болғаны емес. Былтыр елордамызда да осындай оқиғалар тіркелген. Сондықтан қазіргідей желді күндері балаларды батутқа жіберудің, ойнатудың қажет жоқ секілді. Негізі қай кезде де балаңызды ойнатар кезде қауіпсіздік мәселесін басты орынға қойғаныңыз жөн. Ал батутта секіріп ойнаудың ережесі қандай? Жалпы үрмелі батуттың қауіпсіз орнатылғанын қалай анықтау керек? Келесі бейне сюжеттен көрейік. Иә, күніне жүздеген бала ойнайтын мынау үрленбелі батут дәл қазір ауа райының қолайсыздығына байланысты жиналып тұр. Ол дұрыс әрине, солай болу керек. Бірақ бір қатар ережелерді әлі де сақтамаса керекті. Мәселен, батут орналасатын аймақта мынандай тастар мүлде болмауы тиіс. Кенет батуттың жел шығып жарылатын болса, балаға қауіп төнуі әбден мүмкін. Одан кейін батут орналасқан аймақта міндетті түрде екі жағынан темірлер ұстап тұру керек. Демек, мықтап бекіту керек. Ал қарасаңыздар, бұл жерде мынандай ғана жіптің көмегімен батутты орнататын болып отыр. Бұл расында қауіпті жағдай. Сондықтан қымбатты ата-ана, балаңызды батутқа ойнатпас бұрын қауіпсіздік шараларын ескеріңіз, міндетті түрде мұқият болыңыз. Сақтықта қорлық жоқ. Сөзіміздің дәлелі болсын. Ауадан ақпарат алмаймыз. Мынау жасырын түсірілген кадрлерді дәл қазір жинап отырған батуттың күні кеше тоқтаусыз жұмыс істеп тұрған кезі. Ережені ескермей екі жерден жіппен ұстата салған. Мықты бағаналардың орнына мына ағашты пайдаланған. Ал мұнда балалар бірін-біріне кедергі келтіріп тұр. Оны қадағалап жатқан ешкімді байқамадық. Тәртіптің төмендігі ме әлде ақысын алғаннан соң арғысын Алла сақтасын деп алыстан ақшасын санап тұрама белгісіз, бақылаушының бірде біреуінің қарасын көрмедік. Егер тәртіппен тексеріп кіргізер болса, бала батутқа мынандай ойыншықтармен жіберілмеуі тиіс еді. Иә, дәл осындай бірнеше мысал келтіруге болады. Бұл далада саябақта орнатуға арналған үрленбелі батут. Ойын-сауық орталықтарында да батуттар жұмыс істейді. Ондағы қауіпсіздік ережелерін білмек болып жауапты қызметкерлерге жолықтық. Каждого ребенка нужно сопровождать.
Бізде тексеріс жиі өтеді. Ай сайын орталықтың қызметкерлері тексеріп отырады. Ал күн сайын өзіміздің жауапты қызметкерлеріміз батуттың қызметке жарамдылығын бақылайды. Әр балаға жеке нұсқаушы беріледі. Әр бұрышта ережелер ілінген таңбашалар да бар. Сондай-ақ қазақ, орыс, ағылшын тілінде аудио ережелерді жиі қосып отырамыз. Ал мына жердегі батут резеңкелері қорғаныс сеткамен, жұмсақ матамен қорғалып тұрғанын байқадық. Әр келген балаға бейне ақпарат көрсетіліп, нұсқаулықтар беріледі. Я қымбатты көрермен, сіз батутқа кірмес бұрын бірнеше мынандай ережелерді ескеруіңіз керек. Алдымен бойыңыз, жасыңыз көрсетілген анкета толтырасыз. Одан кейін арнайы мынандай шұлықтар бар. Бұл сіз батутқа секіргенде құлап кетпес үшін керек. Одан соң жаныңызда телефон, кілт секілді артық заттар болатын болса, барлығын осында қалдыруға тиіссіз. Иә, қатаң тәртіп бар жерде қауіпсіздік бар. Қымбатты ата-ана, тек мынандай ережелерді ескеріп барып, балаңызды батутқа жібергеніңіз дұрыс. Батуттың толық үрленген техникалық ақауы болмаса, орналасқан аймаққа мықтап бекітіліп қосымша қорғауыштары болса, батут қызметкері немесе арнайы нұсқаушы қадағалаған жағдайда батуттың ішінде әйнек, темір, тас секілді артық заттардың жоқ екеніне көз жеткізген кезде, темір бағаналар, ағаш кедергілер немесе басқа да аттракциондар жақын орналаспаған жағдайда батутқа жібере аласыз. Я енді құдай сақтасын, бірақ еліміздегі әрбір аулада, әрбір аймақта орналасқан батуттардың барлығы бұндай жаңағы Әлібек көрсеткен сюжеттегідей бір қауіпсіз аймақта тұрған жоқ. Далада, ашық жерде, асфальттың үстінде, желдің өтінде дейсің ғой. Иә, бала аяқ киімін шешер-шешпес жүгіріп барып анаға секіре береді. Ата-анасы телефонына қарап отырады. Көрінісі сондай шын мәнінде. Сондықтан енді мүмкіндігінше бұл материал мүмкіндігінше ата-аналарға пайдалы кеңес болған сияқты. Сондықтан құрметті ата-аналар, балаларыңызға дәл осындай, балаларыңызды дәл осындай батутқа апарғанша, менің ойымша, басқа жерлерге апарып, көңілін көтерген жөн. Немесе қауіпсіз жердегі батут. Өңірлерде болмаса. Иә, ең бастысы қауіпсіздік шараларын сақтансаңыздар және телефонды өте аз пайдалансаңыздар, балалармен шыққаннан кейін балаға көбірек көңіл бөлгендеріңіз дұрыс, қымбатты ата-ана. Қазір бізде шағын жарнама, одан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Ал бізде қызық дерек. Жер бетіндегі барлық батареяларды алып пайдалансақ та, олар жарық берудің жаһандық қажеттілігінің тек 10 минутын ғана іске асыра алады екен. Электр жарығының қадірін біз жарық өшіп қалғанда ғана біліп жатамыз. Yeah. Қазір түгел техника электр жарығына тәуелді. Бір-екі сағат жарық болмасыншы, барлық жұмысымыз тұрып қалады. Иә. Yeah. Енді негізі үнемдеп үйрену керек. Бөлмеге кіріп шыққанда жарықты өшіруді әдетке айналдырсақ, әр үйде сондай тәртіп орнаса, қандай керемет күннен қанша үнем жасаймыз. Кәне, қолға алайық осыны. Үйінде келіншегіне жарықты өшіріп жүр, жарықты өшіріп жүр деп айта беретіндердің қатарынан сияқты. Қалжыңбай. Мамандардың пайымдауынша, негізі электр энергиясын шектен тыс пайдалану экологияға кері септігін тигізеді. Сондықтан олар электр өнімді тиімді әрі үнемді пайдалануға шақырып жатыр. Бұл туралы біздің Таң Шолпандық әріптесіміз дайындаған бір материал бар. Көргеніміздің жөн сияқты. Ұялы телефонның қуаттағышы розеткада қосулы қалса, 95% энергияның жұмсала беретіні туралы білетін бе едіңіз? Электр энергияны үнемдеу үшін смартфоныңызды толық қуаттап болған соң, қуаттағышты тоқ көзінен суырып қойып, түнге қалдырмауға тырысыңыз. Әлбетте, кітапты жарық бөлмеде оқу керек десе де, 5 плафонды аспалы шамды пайдаланудың қажеті жоқ. Орнына торшер немесе лампаны қолданыңыз. Электр энергияны үнемдеудің бірден-бір жолы осы. Сонымен қатар, үйдің ішкі дизайнында ашық түстер басым болмаңызды. Жарық сәулелері интерьердегі ашық түстермен шағылысы бөлмені 80%-ке дейін жарық етіп көрсетеді. Сәйкесінше электр энергия үнемделеді. Ас үйде тоңазытқыш пен газ плитаның жақын тұруы дұрыс емес дейді мамандар. Мұндай жағдайда жылу беретін құрылғының әсері тиіп, электр энергия 100%-ке дейін артық жұмсалады. Шәйнек қойғанда тек қажетті мөлшерде су құйыңыз. Өзіңізге ғана шақтап құйсаңыз, шәйнекті толтырып қайнатудың қажеті жоқ. Және электр энергияны үнемдеуде ең басты жақсы әдет, бөлмеден шыққанда жарықты сөндіріп кетуді ұмытпаңыз.
иә, әлем бойынша наурыз айының соңғы сенбісінде жер сағаты бүкіл әлемдік акция ұйымдастырылады. Бұл халықты бір сағатқа жарық пен электр жабдықтарын сөндіруге үндейтін шара. Акцияны өткізудегі басты мақсат әлем назарын климаттың жаһандық өзгеру проблемасынан аудару және адамдарды электр энергиясы мен басқа да табиғи ресурстарды үнемдеуге шақыру. Иә, бұл шараны күнделікті үйде әдетке айналдырған жөн сияқты. Электр жарығын үнемдесеңіз, оның төлемі де азаяды, қалтаңыз шығармайтын болады. Айгерім, Гүлнұр, мынау скотчтың бүгін туған күні десек те болады. Иә, құттықтаймыз, скотч. Құттықтаймыз сіздер. Ақшта осыған қатысты фестиваль да ұйымдастырылады екен. Бүгін скотчтың патенттелген күні, құрметті көрермендер. Бұл нәрсеге, бұл құралға шынымен де бір құрметіміз шексіз. Көп жерде құттықтаймыз. Кез келген жерде скотч пайдаланады. Бір нәрсе жыртылып жатса, бір нәрсе құлап жатса, ай, скотч та кел деген. Мен бүгін көшеде көлікті көрдім, енді бір соқтығысқан сияқты, жаңағы жарықтарын скотчта қойыпты. Көріңіздер, құрметті, кез келген жерде біз скотчты пайдаланамыз. Иә, сонымен қатар скотчтың тағы бір пайдасы, көптеген үйлерде арнайы құралдар емес, киім тазалайтын. Осы скотч оңай жерде тұрады ма, білмеймін. Жыртып ала саламыз да, білініп тұрған киімімізді былай бір жүріп өтсек, киіміміз тап таза. Иә, оның да бір жақсы тұсы бар. Мойындау керек, барлығымыз қолданып жатамыз. Әсіресе тазалағыш құралдар табылмай қалған кезде, жұмыста жүрген кезде деген сияқты. Негізі 100 рет естігенше бір рет көр дейді біздің тілшіміз. Скотчтың өзге де пайдалы тұстарын топтастырды. Көрсеңіз, үйреніп аласыз. Сәнді әшекей, сөмке, телефонның ерекше тұсы. Мұның барлығы скотчтың көмегімен жасалады. Сырғаны дайындау үшін түрлі түсті жабысқақ таспа, ақ қағаз бен моншақ керек. Алдымен параққа сырғаның пішінін салып, скотч жабыстырасыз. Форманы қайшымен қиып, талғамыңызға сай моншақтармен безендіресіз. 10 минутта сырғаңыз дайын. Енді сөмке жасаудың ең жеңіл жолын ұсынамыз. Қағазға скотчты бірнеше қабаттап жабыстырасыз. Оны үш бөлікке бүктеп, жан-жағын желімдеп, моншақтармен сәндейсіз. Сөмке кез келген ортада образыңызды айқындауға септігін тигізеді. Скотчты ұялы телефонның сыртқы қабын жасауға да пайдалана аласыз. Алдымен телефонның бетіне қағаз жабыстырып, целлофанға салып, сыртын жабысқақ таспамен 15 рет орайсыз. Кейіннен кеңсе пышағымен телефонның бетін мұқият кесіп аласыз. Дайын болған пішінге матаны ыстық желіммен жабыстырасыз. Түрлі түсті моншақтармен сәнін кіргізесіз, нәтижесінде мынадай ерекше тыс қап сізде ғана болады. Скотчтың көмегімен көптеген дүние жасауға болатынына көз жеткіздік. Жабысқақ таспамен сурет салуға да болады екен. Марк Хайсман деген азамат қарапайым скотчпен әйнектерді пайдалана отырып өнер туындысын жасайды. Енді туындыларында кенеп орнына әйнек, бояудың орнына скотч пайдаланған екен. Скотчты тұрмыстың барлық саласында қолданады десем болады осы ретте менің ойымша. Иә, өте дұрыс айтасың. Енді қымбатты көрермендер, скотчтан басқа тақырыпқа ауыссақ. Ауылға барып демалғанға не жетсін, оның үстіне қазір демалыс басталды. Мектепте де каникул, қалада тұратындар ауылды, ауылда тұратындар қаланы аңсайтыны заңдылық. Дегенмен таза ауада, кең жерде, көліктің шуынан алыс, таудың етегінде демалу рахаттың рахаты. Рахат. Әсіресе ауылдың аралдың жағасында болсын. Бол. Енді мен демалыстан ауылға кетемін. Жаз бойы балық аулап, ойбай, кәдімгі. Сырдарияның сазаны дейді. Жарысып, кімнің балығы үлкен. Қамбашқа барш. Кім қанша балық аулады дегенде. Қамбашта білмеймін, мен балық аулап көрмеппін, қамбашқа түсіп көрдім. Суына түстің ғой. Басып кеттепсін. Ұлдырыққа тоям десейді. Батыр алмай жерсін, әйгерім. Әзіл ғой, енді қош. Енді шіркін, бірақ Сырдарияда балық аулаған өте ұнайды, себебі балық көп, өте көп. Негізі ғалымжанның, ғалымдардың айтуынша, қызыл уылдырықты жиі жейтіндер шамамен 7-9 жылға көбірек өмір сүреді екен. Сонда есте сақтау қабілеті, ойлау қабілеті өте жақсы деңгейде дамиды.
иә, сонымен қатар жаңа өзіміз алдыңғы ақпараттарда айтып өттік, уылдырықтардың адамның ағзасына өте пайдасы, ол адамды жасартады екен. Мен көп уылдырық жегенмін ғой кішкентай кезімде. Қымбат көрермендер, өздеріңізге осы ретте тағы да бүгінгі күн сауалын естеріңізге сала кетейік. Табиғи уылдырық пен жасанды уылдырықтың қалай ажыратуға болады? Адамдардың уылдырыққа деген ерекше махаббаты қазір бизнестің тиімді көзіне айналып кеткен ғой, сондықтан уылдырықты қолдан жасайтындар да бар. Сондықтан бізге мүмкіндігінше дәруменді ағзамызға көбірек алу үшін жасанды уылдырыққа ақша жұмсамағанымыз жақсы. Ал Таң Шолпан жасанды мен шынайыны ажыратуды үйретіп жатыр білмейтіндерге, сондықтан хабарласыңыздар, білгеніңізбен бөлісіңіздер. Ал мен айта кетейін, өткен ғасырда қара уылдырық өндірудің 40% біздің еліміздің еншісінде болған. Тек соңғы 10 жылдың ішінде алған балық түрлері 41%-ға кеміп кетіпті. Мысалы, тек Каспий теңізінің өзінен жылына 10-12 тонна бекіре заңсыз ауланады дейді. Мұнда қызыл балықтың қызыл кітапқа еніп кетуіне өзге де факторлар себеп болған көрінеді. Әріптесіміз Абылай Ғаділжанұлы осы тақырыпты тереңнен зерттеп көрген. Бірге көрейік. Көптен мәселесе су жағасын қоритын инспекторлар үшін мазасыз уақыт. Себебі қызыл кітапқа енген бекіре тұқымдас балықтар уылдырық шашатын мезгіл бұл. Осы үшін олар тереңнен таязға шығып топтаса көшеді. Мұндай орымтал сәтті ұрлана бағып отыратын браконьерлер барымтаға бес қаруын сайлап, түн торы уылдап тор құрады. Оңай олжамен қанжығасын майлағысы келетін қарақшылардың жолына кесе көлденең тұрып, өздеріне тор құратын балық инспекторларының жұмысы қауырт қазір. Мысалы, еліміздің батыс аймағында сәуір мамыр айларында браконьерлердің балығын әшкерелейтін бекіре атты арнайы операция жүреді. Соңғы уақыттағы нәтижесі көз алдарыңызда. Осыдан бірнеше күн бұрын Атырау облысында жалпы салмағы 100 келіге жуық бірнеше бекіре тұқымдас балық тиеген көлік тоқтатылып, үш браконьер ұсталды. Дегенмен зерттеушілер бекіренің қызыл кітапқа ену процесі өткен ғасырда басталған дейді. Ал жоғарыда атап өткен заңсыз балық аулау қызыл балықтың азаюының бір ғана себебі. Мысалы, 1950 жылдары Жайық өзенінің бойынан салынған гидроэлектр станция балықтардың уылдырық шашатын нүктелерін 80%-ке дейін азайтыпты. Осының кесірінен әсіресе терең суда ұрпақ өрбітетін бекіре тұқымдастар таязға шығып немесе жағаға жүзіп келіп уылдырық шашуға мәжбүр болған. Ал бұл саяз суда шапшып жүрген оңай ол жаны сүзіп алғыш қылмыстық топтардың көбеюіне әкеліп соқты. Қазір балық инспекторлары браконьерлікпен жаңаша бағытта күреседі. Ол процестің барлығы балық өсіруші зауыттардан басталады екен. Онда өсірілетін шабақтарға төлқұжат әзірленіп, әрқайсысына штрих-коды бар чип орнатылады. Шабақтар суға жіберілген соң электронды чип арқылы оларды бақылап отыру мүмкіндігі туады. Соның арқасында осыдан 2 жыл бұрын Қиғаш өзені бойында 60 тонна бекіре тұқымдас балығын заңсыз аулаған ірі қылмыстық топ қолға түсті. Қара алтын десе бірден көз алдымызға мұнай келеді. Бірақ осы ұғыммен пара-пар тағы бір қара алтынымыз бар. Ол қызыл балықтың уылдырығы. Бұл тіркес 2000 жылдарға дейін қолданыста болмады. Ал қазір қара уылдырық шынымен де оңайлықпен сатып алынбайтын, кез келгеннің дастарханынан табылмайтын деликатеске айналды. Қымбатты көрермен, бұл менің енді өмірімдегі ең қымбат темадан шығар. Неге дейсіздер ғой? Міне қараңыздар, ішіндегі байлықты. Мына чемоданның жалпы сомасы ішіндегілерімен қоса 1 500 000 теңге тұрады. Мысалы, мына қара уылдырықты алайықшы. 125 грамм екен, бұның бағасы 50 000 теңге. Яғни килограммы шамамен 400 000 теңге. Аз дәмін көрейік. 50 000 теңге дедім. 5 000 теңгесін жеп қойдым.
Елордада қара алтынды саудалайтын нүктелер өте аз. Мысалы, біз бас сұққан бұл дүкенді Олдырық үйі деп атайды. Мұнда тауар өзімізден де, алыс жақын шетелдерден де жеткізіледі. Ал осы бір кез келгеннің аузына түспейтін олдырықтың алынып, осында жеткізілуінің өзі бірнеше процестен тұрады екен. Выявление именно икры. Көпшілік арасында бекіреден олдырықты алу үшін оны өлтіріп, қарнын жарат деген сияқты пікірлер бұрыннан бар. Ал біз бірлесе жұмыс істейтін фабрикалар өнім алудың жаңа әдісіне көшкен. Яғни олар олдырық алу үшін алдымен балықты дәрегіп ұйықтатып, зиянын тигізбей өздеріне керек мөлшердегі өнімге қол жеткізеді. Бұл процестен кейінгі жаңағы балықтың олдырық шашу қабілетіне ешқандай зиян тимейді. Ал дайын өнім бізге температурасы 4 градусты ұстап тұратын арнайы терможәшіктермен жеткізіледі. Бұл жерден олдырық сатып алсаңыз, тауармен қоса әртүрлі органдар мөр соққан бірнеше сертификатты қолтықтап шығасыз. Себебі ерекше қорғауға алынған балық өнімін тасымалдап жүргеніңіз үшін бірнеше мәрте қатаң тексеріске ұшырауыңыз мүмкін. Жаңа ғана тілшіміз Абылай Ғаділжанұлы бір қасық олдырықты 5000 теңгеге бағалап жіберді ғой. Аптасына екі рет болса да осы бір қасықтан жеп тұрсаңыз ағзаңызға өте пайдалы болады деп ойлаймын. Ең бастысы жасандысы мен шынайысын ажыратып үлгерсеңіз жақсы, үйренсеңіз жақсы. Ал біз білмесеңіз білгенімізбен диетолог мамандарымен бірге бөлісетін боламыз, бірақ жарнамадан кейін. Сондықтан алыс кетпеңіз. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде Таң Шолпан. Бүгінгі бағдарламада біз олдырық және балық таңдау туралы сөз қозғадық және бүгінгі қонақтарымызбен осы мәселені толықтай тарқатқымыз келіп отыр. Қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Диетолог Қаңсаған Аллабергенқызы және де балық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының солтүстік филиалының директоры Жұмағазы Құржықаев ағамыз. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, көңіл күйлеріңіз қалай? Қош көрдік, қайырлы таң. Қайырлы таң, рахмет, жақсы, көңіл күйлеріңіз. Тамаша, енді бірінші мынау олдырықтан бастайық. Бүгін көрермендерімізден сұрадық, олдырықтың шынайысымен және де табиғимен, табиғи емес олдырықты қалай айырамыз? Осы турасында өз пікірлеріңізді айтып жіберсеңіздер. Диетолог. Сіз бастасаңыз. Жалпы олдырық туралы айтсақ, енді қалай, қара олдырық негізі көзге түсіп тұрғаны. Ең бағалы, жалпы неде жаңағы Гиннес кітабында ең бағалы тағам ретінде танымал. Ең бағалы. Қара олдырық деген, одан бағалы тағам жоқ жер бетінде. Оның жаңағы ол бекіре балықтарынан шығады. Оның ішіндегі ең бағалысы қортпа балығының олдырығы. Белуга дейді орысша. Қортпаның олдырығы. Бірақ осы 2010 жылдан бері бұларға тыйым салынған аулануға. Сондықтан енді қара олдырық нарықта болу мүмкін емес. Ал бұл сонда бекіре балықтары тараған. Бірақ ол қолдан өсірілген бекірелер болуы мүмкін. Бірақ қолдан өсірілген бекіремен табиғи жаңағы сол су айдындарындағы өсетін бекірелерден айырмашылығы бар. Сапасы төмен, жасыратын жоқ. Өйткені айтып отырмын ғой, сол жаңағы 10 жылдан бері енді тыйым салынған болу мүмкін емес. Бұл табиғи олдырық десе, оған сенуге болмайды. Көрермендерге ең пайдалы ақпарат, құрметті көрермендер, қара олдырық егер дүкен сөрелерінде көрсеңіздер, бұл қолдан жасалған, қолдан асырып өсірілген балықтың олдырығы. Басқа елдерден мүмкін біздің Каспий өңіріндегі нелерге тыйым салынған еді. Біз ең бағалы бекірелер біздің Каспий өңірінде. Әйтпесе бұл бүкіл солтүстік жартылай шардың несіне дамыған. Солтүстік Америкада да бар бекірелер, батыс Еуропада да бар бекірелер, жер орта теңізінде, Атлантық мұхитында. Бірақ біздікі бағалы. Бірақ ең бағалысы біз осы Каспий өңірінде. Каспий жайық, Каспий еділ. Түсінікті, аға, жаңа бейнесюжетте бір әріптесіміздің Абылайдың дайындаған бейнесюжетінде көрдік, балықты ұйықтатып олдырығын алды. Иә. Өлтірмей кезіндегідей. Осының пайдасы, зияны дегендей. Пайда зияны болғанда жаңа технология. Бекіре балықтар ауланады. Біздің жаңа неде, Каспий өңірінде ауланады. Бірақ қандай мақсатпен? Тек қана молайту мақсатымен, ғылыми мақсатпен. Яғни кәсіптік мақсатпен пайда көру, сату деген сияқты, нарыққа шығару деген ол жоқ. Бірақ Каспий неде жаңағы біздің Атырауда бекіре балығын өсіретін зауыттар бар. Сол зауыттарға аналық аталықтар керек. Соларға ұстайды, соларға келеді. Бұлар өте бағалы. Оларды қазір енді баяғыдай несін жаңағы жарып алу деген енді кішкене обал. Сондықтан оларды неғұрлым сақтап қалу үшін сондай әдістер ойлап тапқан. Ұстатып ұстап, жеңді. Олар аман қалдыру енді, аман қалдыру. Оларды ұстау қазір. Мен айтайын, қорықпа дедім ғой, ең бағалы.
баяғыда енді мына литературада 60-70 жылдары тоннаға дейін барған салмағы, тоннаға дейін. Ал енді жыныстық жетілу кезінде, яғни уылдырық шашу кезінде оның 20-30%-на дейін уылдырық болады. Енді ойлаңыз, ең бағалы тағам тоннаға дейін барды. Бір аналық ұстадым. Оның қарын жарсаңыз 300 кг қара уылдырық түсе қалады. 1 кг енді білмеймін, осыдан бір 10 жыл, 20 жыл бұрын айтатын 3,5 доллар деп 1 кг. Ал енді есептей беріңіз, қазіргі бағасын білмеймін енді. Сонда жаңағы қазір тіптен қымбат шығар. Баяғыда қазір білмеймін, заңсыз нарық ол жағын айта алмаймын. Бірақ осыдан бір 20 жыл бұрын орыстың анау журналистік зерттеу деген бір нелер болған, сонда есімде сол кезде бір тыйым салынғанда осы бекіре өсіретін зауыт, не уылдырық алатын зауыттың директоры, уылдырық шығаратын орыс уылдырығы деген үлкен бір бренд бар ғой, дүниежүзіне кең тараған орыс уылдырығы деген. Сол орыс уылдырығының анау директоры осы әлі есімде, сонда мына банкасын көрсетіп сол күні өзім көргенмін теледидардан. Банкасын көрсетіп айтып тұр, міне қараңыз дейді, міне банкасы, бұның бәрі біздің жаңа оригинал сияқылды. Ішіндегі шынайы, ішіндегі сапасы сөзсіз, керемет сапасы. Бірақ біз жауыппыз, біз шығармаймыз. Сонда мына ойлаңыздар, ана қандай жаңа деңгейде заңсыз аулау, именно сонда осы нарыққа шығып отқан, ары қарай мен айтпай ақ қояйын, бірақ сол киноны көрсеңіздер, вот сол деңгей. Анау баяғыда КСРО кезінде, мен жасым енді 60-тан асқан, «Ты мне, я тебе» деген бір кино болған. Осы Каспийдағы осы уылдырық бекіре балығын. Сол кезде заман қатты болды ғой, бірақ сонда да заңдары енді қатал болды деген сияқты. Соның өзінде бекірені қалай заңсыз аулап, нарықтан неден тыс, анау ресми нарықтан тыс қанша жаңа соны өлдірген деген сол кино өте қызық кино. Бұл ретте Жұмағазы аға сіздің әңгімелеріңізге қарағанда бұл заңсыз аулаудың себебі уылдырықтың аса пайдалылығы. Аса пайдалы. Сондықтан осы туралы Аңсаған ханым өзіңіз айтып берсеңіз, диетолог ретінде біздің көрермендерімізге пайдасын қанша рет жеу керек аптасына дегенде, ас мәзіріне қосу керек пе, сол секілді? Әрине, табиғи өнім міндетті түрде бағанадан бері айтылып жатыр. Уылдырықтың мынау ағзаға әкелетін пайдасы өте зор, өте маңызды. Оның құрамында көптеген дәрумендер бар, минералдар бар қазір. Және де шынайы ақуыз бар, себебі бұл жұмыртқасы ғой, жаңағы балықтан пайда болатын жұмыртқа. Бұл жалпы құрамында омега қазір қышқылдар, жаңағы ағзаға керек майлар, иә, соның концентратты несі көлемі осы уылдырықта болып табылады. Және де жалпы жүйке жүйесіне өте пайдалы, себебі құрамында лецитин деген өте ағзаға пайдалы дүние бар. А, Б, С, Д, Е деген витаминдер бар. Кезінде мынау бізде болды ғой, рахит деген ауру өте жаңағындай бір үлкен орын алған, кең тараған болатын. Сол кезде мысалы балаларға уылдырық берсек, сол рахиттің алдын алатын еді. Себебі уылдырықтың құрамында Д витамині өте көп. Омега бар. Және де мынау сүйекке өте пайдалы, кальцийдің көп мөлшері осы уылдырықта шоғырланған. Сонымен қатар көзге өте пайдалы, себебі құрамында А витамині бар. Жалпы иммунитетті көтереді. Не үшін көтеріледі иммунитет? Себебі жаңағы уылдырықтың құрамындағы көптеген дәрумендер мен минералдың болғандығынан. Әсіресе мынау С ағзаға пайдалы, С дәрумені осы уылдырықтың құрамында ол да бар. Калий бар, сосын мынау ер азаматтардың денсаулығына да пайдалы, өте қажет. Цинк қатты шоғырланған, мөлшері өте көп уылдырықта. Осы элементтердің барлығы бар, сүйекке пайдалы, көзге пайдалы, жарпынау жүрек қан тамыр ауруларының алдын алады. Пайдасы теңдессіз дейсіз ғой. Өте жоғары. Ал енді аптасына ас мәзіріне қанша рет қосу керек? Балықты, жалпы уылдырықты дегенде, енді балық арзан, қол жетімді. Ал уылдырық, енді жаңағы жігіттерді айтып отыр, бір қасығы 5000 теңгедей. Егер де шынайы, жалпы бұның өзі пайдасы неде? Пайдасы шынайылықта, пайдасы табиғи, жаңағындай таза өнім болу керек. Енді бұны негізі көп жеуге болмайды, себебі бұның өзінің несі құнарлылығы жоғары, калория дейміз ғой. Себебі мысалы бір қасықта мысалы 5 грамм болса, соның ең болмағанда 4, көп болса 5 грамм. Мысалы күнде деп айтпасақ та, енді жұмасына бір дастарханда 3 рет болып тұрса, соның өзі өте жеткілікті, және де жоғары пайдалы.
Түсінікті, түсінікті. Енді Жұманғазы аға, осы турасында біздің дүкендерде көбіне шетелдің уылдырықтары тұрады. Ал бізде балық шаруашылығында осындай уылдырық өндірісінің жағдайы қалай қазіргі таңда? Қазір енді бізде жалпы Қазақстанда аквакультура дейді, қолданыс балықты. Ол кең дамып келе жатыр, жасыратын жоқ. КСРО кезінде Қазақстан екінші орында болған. Жалпы балықтың маңыздылығын мен сізге айтайын. 15 республика болды КСРО кезінде. Сонда 2-3 республика дегенде балық шаруашылығы министрлігі болған жеке. Соң біреу осы Қазақстан республикасында бізде өзі жеке балық шаруашылығы министрлігі болған. Сонда мен сізге айтайын, ең жоғарғы деңгейі 79-ші КСРО күйру алдында 89 жылы шығар, 90 жылдары 10,000 тоннаға жеткен осы балықты қолдан өндіру деңгейі. Жалпы мен сізге айтайын, мынау балық шаруашылығы, мынау балық шаруашылығы саласы ретінде қарасақ, дүниежүзінде ең қарқынды дамып келе жатқан сала. Дүниежүзінде. Қазір мынау Қытай көрсеңіз, Қытай елінде мынау әлемдік мұхиттан ауланған балықтан гөрі қолдан өсіргені тепе-тең болып бара жатыр. Одан асып бара жатыр. Көрдіңіз бе? Жалпы бұл дүниежүзіндегі тенденция сондай. Аулау емес әлемдік мұхитта қолдан өсіру. Ол бізде де қазір еніп жатыр, жасыратын жоқ. Көп азаматтар осы бекіре өсірумен де айналысып жатыр. Басқа да бізге жат бір түрлерімен жаңағы тилапия дейді, тағы басқа балық түрлерін бізде бұрын болмаған, бұрын соңды болмаған соларды өсірумен айналысып жатыр. Жалпы мына өзіміздің көлден аулаған кәсіптік ауламның орнына жаңағы шағын көлдерді жалғаға алып, оны көл тауарлы балық шаруашылығы қылып жатыр. Көл тауарлы балық шаруашылығы дегеніміз не? Сол статусқа, сол санатқа шықса, онда ол өзінің жаңағы қорасындағы мал сияқты да балық. Оған ешқандай тыйым жоқ. Ол жыл бойы жаңағы оны аулау береді, неге нарыққа шығарады. Біз енді кәсіптік аулауда қалай? Онда кілең тыйым салынады ғой. Нелер жаңағы аулауға тыйым салынады, жаңағы шектеулер қойылады. Неге? Өйткені балыққа біз көбеюіне мүмкіндік беруіміз керек. Қазір осы кезде сазан балығы тұқымы енді кең тараған, дүниежүзіне кең тараған қолдан өсірілетін балықтардың бірі сазан. Сазан ол біздің енді оны баяғыда патша, ресейлік патшаның кезіндегі сонда ғалымдардың айтуы бойынша қырғыш атауы дейді. Біз баяғыда қырғыз қайсақ деп отырды ғой. Патшаның кезінде. Сонда шамасы біздің сазан бұзық балық деген сияқты мағынада. Ал дүниежүзінде тұқы дейді. Тұқы бірақ тұқы қолдан өсірілген балық, қолдан өсірілетін балық. Сазан оның жабайы түрі. Бірақ бұл бір түр. Латынша аты бір осы балықтың. Соны қазір қолдан өсіру қолға алынып жатыр. Енді кеңінен қолға алынса, бағасы арзандау мүмкін бе? Бағасы енді оның өзіндік құны қалай болатынын білмеймін енді. Өте қиын ғой, бағасы дәл күрт арзандай қалады деген ойда емес. Технологиясы бар, оның сапасы бар. Мен жаңа айтып отырмын, негізі дәл қазірде, дәл қазірде. Қолдан өсірілгеннен гөрі жабайы лайлы суда ауланған балықтың дәмі әлдеқайда дәмдіуіпкіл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 і
өзімізге. Көбіне енді қол жетімсіз болып жатады. Олдыр шыны керек. Көптеген азаматтар қымбат болғандықтан алмайды. Енді олдырықта бар дәрумендерді басқа қандай азық түліктермен алмастыра аламыз? Әрине, күнделікті жеп жүрген тағам, ол мысалы кальций керек болса міндетті түрде ірімшік, сүзбе, иә. Егер де жанандай А, Б, С, Д, Е дәрумендер ағзаға қажет болса, ол мынау жеміс-жидек. Ал омеганы біз қосымша өзіміз жаңағындай дәрумен түрінде қолдансақ болады жеке. Қосымша, yeah. Дәріханадан алып? Дәріханадан алып, сатып алып қолдансақ болады. Дегенмен аптасына бір рет уылдырық болмаса да балық асып, жеп тұрған. Жалпы енді не ғой әңгіме, не ғұрлым біздің дастарханымызда табиғи шынайы өнім тұрады күнделікті, сол ғұрлым бізге ағзамызға соның барлығы пайдалы. Және де егер де жаңағындай қанықпаған майларды айтатын болсақ, күнделікті мынау орехтер бар ғой, жаңғақтар, соның көп түрін пайдалансақ болады. Түсінікті. Енді осылай таңертеңгілік уақытыңызды бөліп, біздің көрермендерімізбен бірге пайдалы ақпаратпен бөліскендеріңізге алғыс білдіреміз. Бұйыртса, осы тақырыпты бүгін толықтай кеңінен тарқатамыз деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, бүгін біз уылдырықты және балықтар әлемін басты тақырып деп алып отырмыз, өздеріңіз білесіздер. Енді патша балығы атанған бақтақ, яғни форель туралы айтайық. Құбылмалы форельдің отаны солтүстік пен Орталық Америка. Елімізге форель алғаш рет 1964 жылы Есік-Шелек өзендеріне 200 000 бас
болып жіберілген екен. Осы турасында біздің әріптесіміздің осы ерекше балық туралы жазған бейнесюжетінен толықтай біле аламыз. Форель албырт тұқымдас, еті ақ, қызыл сарғылт түстес, адам ағзасына аса пайдалы. Теңіздер мен өзен көлдерде өсетін, қымбат дәмханалар мен мейрамханалардың ас мәзірінде жоғары бағаланатын балық. Форельге сұраныс үлкен, себебі балықтың бұл түрінде адам ағзасына қажетті ауызсы дәрумендері өте көп. Тіл үйретін дәмділіктен кейде бұл балықты патша балығы деп атайды. Астарыңыз әмді болсын. Неліктен ол патша балығы, ол ертеректен аталған ұғым. Кезінде форель балығын тек қана патшалар және оның қасындағы жақын адамдар ғана аулауға рұқсат берілген, және жеуге рұқсат берілген. Ол балықтың қандай қасиеті? Ол балықтың дәмділігінде, адамға деген ағзасына пайдалылығында. Форельдің 20-ға тарта түрі бар. Ең ірісінің ұзындығы 1 метрге, ал салмағы 20 келіге дейін барады. Бірақ бұл өте сирек кездеседі. Көбіне форельдің тұрқы 20-30 сантиметр, салмағы 400-600 граммға дейін тартады. Форель өте кірпияз балық, судың ластануына өте сезімтал екен. Егер де суға қандай да бір токсикологиялық заттар түсетін болса, бірінші болып форель өліп кетеді екен. Сені бостандыққа жіберейін. Форельдің түсі судың түсіне және қорегіне қарай өзгеріп тұрады. Оның барлық компоненттері адам организміндегі ақуыз бен май алмасуға және глюкоза мен холестерин тұрақтылығына таптырмас азық. Басқа балықтар сияқты тек қана фосфор, бізге күнделікті есептін калий, магний ғана емес, мысалы селен, қазіргі онкологиялық ауруларға қарсы алдын алу мақсатында күнделікті ағзаға қажет ететін норманы тұтынған адам деп айтсақ болады, ол денесі, жүйке жүйесі тұрақтанады және иммунитеті жоғарыланады. Форельдің пішіні орташа, қос бүйірінде жарқыраған теңбілдері мен қызыл жолағы бар балық. Оның құбылмалы атануы да түсінің жиі өзгеріп тұратына қарай айтылған. Әр таңда негізі әйелдер қауымы, қыз-келіншектер бүгін кешке қандай тамақ істейін деген сұрақпен мазаланады ғой. Мысалы, бүгінгі біздің таң шопаны ұсынған балық туралы біраз танымды ақпараттан кейін ауызашарға көпшілік бәлкім балық қуыратын шығар, немесе пеште істейтін шығар. Басты ақпарат, айта кетейін, балық өнімдерінен, теңіз өнімдерінен тағам ұсынсаңыз, сүт шай немесе сүт өнімдерін сусын ретінде ұсынбаңыз. Ол ағзаға өте зиян болуы мүмкін. Сонымен қатар сүзбе секілді сүт өнімдерінен жасалған тағамдарды таңғы асқа қолданған кезде лимон қосылған шай ішпеген дұрыс. Шынымен де бұл қазір таңғы асын ішіп отырған қаншама біздің көрермендерімізге ең керек кеңес болды деп ойлаймын. Мысалы, бізде қазір шағын жарнама, бізден алыстамаңыздар. Иә, жарнамадан да біраз ақпарат алуға болады. Енді әлемде не болып жатқанымен де таныса отырайық. Қатты дауылдың нәтижесінде 4,500 жыл бойы құм мен судың астында жатқан орман табылды. Тас болып қатып қалған сан жүздеген ағаш діңдерін Керейдегион графтында Борт пен Инислас ауылдарының арасынан көруге болады. 17-ші ғасырда топан су басып қалған өркенет жайлы суға батқан жүздік деп аталатын аңыз бар. Осы аңызға сенсек, бұл жер бұрынғы уақытта су тасқыннан бөгеттер мен шлюздардың көмегімен қорғалып, шұрайлы жермен халқы бар аумақ болған екен. Тарихи зерттеулерге қарағанда біздің заманымыздың 6-шы ғасырында қатты дауылдың кесірінен осындағы 16 жергілікті ауыл суға батып көптеген адам қаза тапқан. Енді міне сол дауыл құм мен судың астында құпия жатқан осы сырдың бетін ашып отыр. Енді бұл табиғаттың тылсым дүниелерінен әдемі бір мәдени жаңалықтарға ауысқым келіп отыр. Өздеріңізге белгілі, Францияда әйгілі Кан фестивалі өтті. Әлемнің әр тарапынан келген кино және өнер жұлдыздары бұл жолы қандай жаңалықтармен келді, қандай киім үлгілерімен таңғалдырды. Көрейік.
72-ші Кан фестивалі оңтүстік корейлік режиссер Кон Жон Хонның жеңісімен аяқталды. Фестивальдің бас жүлдесі «Алтын бұғы бұтағын» оның «Паразиттер» атты сатиралық триллер ұтып алды. Кон Жон Хо Кореяның атақты кинорежиссері, «Өлім жайлы есіңе ал», «Аналар», «Қарарқыл» атты фильмдердің авторы. Ол Кан фестиваліне екінші рет қатысып отыр. «Паразиттер» фильмі жағдайы төмен отбасын суреттейді. Түрлі айла тәсілмен ағылшын тілінің үйретушісі, жүргізуші, арт-терапевт, шаруашылық жөндегі көмекші секілді жұмыстарды атқарып, соңында жұмыссыз қалған отбасы мүшелері сол қалада тұратын бақуатты адамды өздеріне жұмыс тауып беруге көндіреді. Режиссер көп балалы отбасылардың өмірлік ұстанымдарын бір-біріне қарама-қайшы қойып, арадағы күрделі қарым-қатынасты комедиядан бастап сатираға, одан триллерге ұластырады. Әділ қазыларды сүйсіндірген режиссердің хас шеберлігі. Екінші жүлде Сенегалда түсірілген Мати Диоптың «Атлантика» атты фильміне бұйырды. Мати Диоп Кан фестиваліне қатысқан африкалық алғашқы әйел. Ал ең мықты режиссер атағын әлеуметтік тақырыптағы киноның классиктері Жан-Пьер мен Люк Дарденеллар алды. Әділ қазылардың арнайы жүлдесін «Ла Джолидің отражение» фильмімен Бразилияның фантастикалық вестерн саналған Клевер Мендесойдың «Бакурау» фильмі өзара бөлісті. Америка Құрама Штаттарының Вест-Пойнт атты әскерік академиясын 221 әйел азаматы бітіріп шықты. Оның ішінде 32-сі афроамерикалық. Бұған дейін мұндай көлемдегі түлектер афроамерикалықтар арасында тек 1980 жылы тіркелген. Әскерилердің арасында әйел азаматтарының көбеуі лакросс пен регби секілді спорттық ойындарда да жаңа командалардың пайда болуына түрткі болып отыр. Спорттық жарыстарда белсенділік танытқан Том Янсен Нидерландыдан келген жалғыз шетелдік студент. Маған біркелкі киім үлгісі қатты ұнады. Мұнда елге, жерге бөліну жоқ. Білім беру тәсілі де өзгеше. Мәселен, өз елімде тек тарихты танумен шектелсек, мұнда басты назар физикалық дайындық пен ойлау, пайымдау секілді логикалық мәселелерге терең мән беріледі. Оңтүстік Кореяда күні бойы жұмыс басты болып, үй жануарына уақытылы көңіл бөле алмайтындар арасында күшіктерге арналған балабақша тренд болып жатыр. Пуппи Спринг 12 аптадан асқан күшіктердің күтіміне қызмет көрсетеді. Күн сайын таңертең күшігін осы орынға келген тұрғындар оны арнайы үйретушінің қолына тапсырып кетеді. Ол күшіктің иіс сезу, иесін тану секілді қабілеттерін дамытады. Күніне біз кем дегенде 25 күшік қабылдаймыз. Қожайындары жұмысқа кеткенде жалғыздықты сезінетін олар мұнда жаңа достар тауып, түрлі ойындар ойнайды. Физикалық қозғалыстан бөлек мұнда күшіктердің әдемі әуен тыңдап, бір сәт болса да тынығып ұйықтап алатын уақыты бар. Бұдан бөлек бақша қызметкерлері оларды суретке түсіріп, әлемге танымал фотомодель ете алады. Мұндай балабақшалардың бір айлық төлемі күшіктердің жасы мен мұндағы өткізетін уақытына қарай 210 доллардан 670 ақш доллары аралығында. Биылғы жылы Кореядағы зооиндустрияның жалпы құны 3 миллион 860 мың долларға жетеді деп көзделіп отыр. 25 мамыр күні әлем саяхат мазақтары Перуан клоуны күнін тойлады. Бұл күн кедейлердің клоуны есімімен жақсы танымал Тони Перехилдің дүниеден өткен күні. Ол 1980 жылы денсаулығының нашарлығына қарамастан адамдарға қуаныш сыйлау үшін Лим қаласына сапар шекті. Алайда аурухана төсегіне таңылған Тони өмірінің соңғы сағаттарын жалғыздықта өткізді. Өздерінің өнердегі ұстазды еске алып, Лим көшесіне шыққан саяхатшылар беттерін бояп, парик киіп, қызыл мұрын, жолақшылық үлкен өлшемдегі аяқ киімдерімен көпшілікті күлкіге қарық қылды. Клоун болу бұл әлемге қуаныш сыйлау деп түсінем. Біз жүрегіміздегі жылуымызды көрсетіп, әлемдегі балалардың барлығына шаттық сыйлаймыз. Олар қазір бізден мүлде қорықпайды, керісінше бізді асыға күтеді. Тамаша, негізі осындай фестивальдерді көрген кезде елімізде қашан осындай қызықтар болады деген сұрақ туындайды. Ал мен көрермендерге айта кетейін, 31 мамыр және 2 маусым аралығында елордамызда Комик-Кон әлемдік фестивалі өтеді. Бұл әлем бойынша комикстардың барлық авторлары осында бас қосады деген сөз. Және «Игра престолов», яғни «Тақтар таласындағы» актер Серсеяның ғашығы десек те болады. Ол да келеді, құрметті көрермендер. Сондықтан да дәл осы фестивальде сіздерді күтеміз. Фестиваль демекші. Қазір бізде. Ұсынатын қызықтар әлі алда өте көп. Арнамыздан алыстамаңыздар. Эфирде таң шолпан. Біз жалғастырамыз. Күні кеше аты шулы дауыс байқауына қатысқан жерлесіміз Ержан Максимді
жеңімпаз деп жарияланған білесіздер. Бұл туралы бірінші арнаның бас директоры Константин Эрнст жариялады. Эрнст мырза Ержанға жеңімпаздың статуэткасын табыстап тұрып, бірінші арнада ештеңе сатылмайды деген еді. Айта кету керек, бұл дауыс жобасының биылғы маусымында науқанда барлық финалистер жеңімпаз атанды. Тек қана Ержан емес, ұйымдастырушылар барлық финалистерді жеңімпаз деп санағаны рас, құрметті және бұл өте әділ шешіммен ойынша. Шынымен де біз өте қуаныштымыз. Осы дауыс үлкен жобасына қатысқан барлық жеңімпаз финалистерді шын жүректен құттықтаймыз және бүкіл әлеуметтік желі сол күні енді қатты шулап кетті десек те болады. Ержанды өз тарапымыздан тағы да құттықтаймыз, қымбатты көрермендер. Неткен дауыс. Керемет. Жаным өзі сондай тәп-тәтті тұп-тұмпақ. Менің ойымша дәл қазір әнді тыңдау керек сияқты бізге. Сіздер үшін. Сен қайғала, ең сұлуғыз кімді сенсен, барып қара айнаға. Анталия, Анкар емес, Алматының бір бағы. Күтем сізді, күтем сізді, келіңізше жай ғана. Қалайын ба, қалмайын ба, жүрегімді сыздатпа. Барайын ба, бармайын ба, күтіп жүрген сол баққа. Жанып тұрып, жанбай қалған, бәлкім жұлдыз шығарсыз. Қалымалын қанша десен, қалымал жоқ біз жақта. Жағалауын қар көспейдің, жалың аяқ кешібен. Қуыршақты қолыңдағы, әнге қосып өсібен. Талай жігіт әнге қосқан, еркеледі бесімін. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың есігем. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың есігем. Әкеңіздің әндерінен көңіліме күй табам. Жігітсіз сауалған беттен қайтпайтын бар намыса. Ел білетін Музарт лайып Қазақстанға ұқса. Шешесіне қарап тұрып қыз алу үшін бұл қазақ. Әкеміз біз зерттеп жүрген бұл жігіттің барысы. Жағалауын қар көспейдің жалаң аяқ кешебен. Қуыршақты қолындағы әнге қолындағы келеті бесімін. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіген. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіген. Толқын соққан қартыз дейдің, жағалауы қонмай ма? Сол түсікті теңіз жоқ деп, сері жігіт мұңай ма? Теңіз жақты өскен қыздың, терең болар жүрегі. Жүрегімнің ең түбіне, жету сізге оңай ма? Жүрегім сізге оңай ма? Кете берсім, өте берсім.
жүрсің, күнмен апта көшіп ай. Дөңгеленген дүниеде сыйласайық дос алмай. Назынымыз әзіліміз әдеміші жаласы. Өмірде де өнерде де жүрейікші осылай. Өмірде де өнерде де жүрейікші осылай. Иә, жүрекші осылай, ең бастысы көңілді болайық бүгінгі таңда. Бүгінгі күнде сағат тілі 27 мамыр 9:00-ді көрсетіп тұр. Демек, ел және шетел жаңалықтарынан хабардар болатын сәт жетті. Әріптесіміз Қайрат Айдаш дәл қазір студияда дайын отыр. Қайрат, қайырлы таң. Таң нұрлы болсын, апта берекелі болсын, әгерім. Рахмет. Армысыз құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Алматыда 16-шы Еуразиялық медиа форум өтті. Үш күнге созылған жиында қазіргі жаһандану үрдісі, тұтыну дағдарысы, ақпараттық қауіпсіздік пен медианың жаңа бағыттары талқыланды. Дүниежүзіне танымал сарапшыларды толғантқан басты мәселе бүгінгі билік пен халық арасындағы сенім мәселесі болды. Осы тұрғыдағы ақпарат құралдарының рөлі мен орны талқыланды. Өйткені технология дамыған заманда ақпарат кез келгеннің негізгі қаруы. Жаңа медиа біздің өміріміздің бір бөлшегіне айналды. Ондағы виртуалды шындықтың экономикаға, саясатқа, әлеумет пен мәдениетке әсері күшті. Ал әлеуметтік желілердің дамуы ғаламдық құндылықтардың орнын ауыстыруда. Өйткені қазір әр адам желіде ойын ашық айтады. Форумда дәстүрлі журналистика мен жаңа медианың мүмкіндіктері салыстырылды. Себебі соңғы кезде әлеуметтік желілер ең көп қаралатын ақпарат құралына айналған. Қазір әлемнің әр төртінші тұрғында телефон бар. Сол себепті блогинг өрісі айтарлықтай кеңеюде. Мамандардың айтуынша тіпті алдағы 10 жылда ақпарат нарығының 70%-ын әлеуметтік желілер жаулап алуы мүмкін. Жаңа технологиялар кезгелген адамның ақпарат таратуына мүмкіндік беріп отыр. Сондықтан дәстүрлі баққа сұраныс азаюда. Дегенмен сапалы контент ұсынуда кәсіби журналистика әлі де басымдыққа ие. Өйткені олар беретін ақпараттың 90-95% тексеріледі, деректер нақтыланады. Осы орайда біздің мақсатымыз екі жақтың мүмкіндігін біріктіріп халыққа сапалы дүние ұсыну. Сарапшылар смартфондар пайда болғалы ғаламторға деген сұраныстың артқанын, бұл толқынға тосқауыл қою мүмкін еместігін айтты. Сондықтан жаһанданудың жаңа мүмкіндіктері мен тың тетіктерін меңгеру адамзат үшін маңызды. Бастысы қоғаммен қоршаған ортаға пайдалы құндылықтарды анықтап алу міндет, дейді мамандар. Амангелді Сейтхан, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Атырауда қазақ мұнайының 120 жылдығына орай халықаралық ғылыми геологиялық конференция өтті. Биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылған ауқымды шараға Ресей, АҚШ, Қытай, Италиядан делегаттар қатысты. Қара алтын қорын игерушілер мен барлаушылар алдағы уақытта мұнайдың өзге де көздерін іздейміз деп бекініп отыр. Конференция барысында мамандар өз ұсыныстарын айтып, тұжырымдамаларын ортаға салды. Мәселен, биыл геологтар бұрын әскери сынақ алаңы болған тайсойған жерінің 5600 шаршы шақырымына кешенді зерттеу жүргізуде. Болжам бойынша бұл даланың қойнауында шамамен 400 миллион тоннадан астам қара алтын қоры бар. Алға қарай қалай тағы да жаңа мұнайдың қорын көздерін табамыз, соның жолдарын іздестіруге қандай жаңалықтар керек болады, қандай жаңа технологияны пайдалану керек туралы әңгіме болып жатыр. Сол әңгіме арқылы біздер сол еліміздегі мұнайдың өндіруде көп көлемін қалай ұзағырақ ұстауға, оны еліміздің экономикасына дұрыстап пайдалануға болады деген мәселе талқыланып жатыр. Бурабайдағы қонақ үйлер жаздан басқа мерзімде бос тұрады. Курортты аймақта дамыту талқыланған дөңгелек үстелде туристік нысан басшылары осындай мәселені көтерді. Олқылықтың орнын толтырып, саланы әлемдік деңгейге көтеру үшін көпшілікке арналған тақырыптық шараларды жыл 12 ай өткізген абзал. Оны бір реттік емес, дәстүрлі түрде ұйымдастыру қажет. Жиында өзге де өзекті мәселелер талқыланды. Бурабайдағы демалушылардың дені елорда тұрғындары. Ресейдің шекаралас аймақтарынан келетіндер де баршылық. Алайда мол мүмкіндікті барынша қолдана алмай отырмыз, дейді мамандар. Это считается 1 200 000 сам город.
Мәселен, омбыда 1 миллион 200 мың адам тұрады. Ал екі ортада теміржол қатынасы жоқ. Соны қалыпқа келтіру бойынша жұмыстар жүргізу қажет. Шекарадан өткенде жеңіл көлікте, жүк көлігінде жолаушылар тасымалдайтындар да бір жолақтан өтеді. Сағаттап уақыт жоғалтады. Біз демалушының қалай келетінін, осы жерде болуын және қайтадан жетуін толық қарастыруымыз қажет. Тағы бір қолбайлау кадр тапшылығы. Оқу орындары нарыққа білікті мамандар бере алмай отыр. Нәтижесінде қызмет көрсету сапасы сын көтермейді. Колледждердегі бағдарлама ескірген. Университет бітіріп келгендердің де деңгейі төмен. Оларды үйрету керек. Қаншама уақыт кетеді. Ал білікті ұжым болмай, сапа туралы айта алмаймыз. Инфрақұрылым мәселесі әлі де бар. Қазынадан жыл сайын қомақты қаржы жұмсалса да, жолдар, инженерлік желілер мәселесі толық шешілмеген. Бұл Бурабай кентіндегі орталық көше. Кенесары көшесіне бірнеше жыл бұрын күрделі жөндеу жасалған. Ал біз қазір кенттің ішкі көшелеріне өтіп, сол жердегі жолдың жағдайын бақылаймыз. Бұл міне екінші қатарлас жатқан көше. Бұл жерде де қонақ үйлер, демалыс нысандары бар. Алайда жолдың сапасы міне осындай. Поселку Бурабай это 4 проекта. Бурабай кентінде 4 жоба қолға алынды. Екеуі бойынша жобалық сметалық құжаттар дайын. Олар Алимусин және 5-ші бағыт көшелері. Ал Жамбыл, Қазақстандық интернациональный және 1-ші бағыт көшелері бойынша жобалар әзірленуде. Солтүстіктегі туристік нысандарға табиғи газды жеңілдетілген бағамен беру ұсынылды. Осы арқылы жылуға кететін шығынды азайтуға болады. Сәйкесінше, қызмет көрсету бағасы да арзандайды. Мәселелер мен ұсыныстар жобалық кеңседе қаралмақ. Айта кету керек, жақында ғана туризм саласын дамыту үшін жобалық кеңсе құрылған болатын. Прежде всего, конечно, это жобалық кеңсе алдымен мемлекеттік бағдарламадағы жоспарларды орындауға арналған. Елімізде туризм саласын дамытатын 10 аймақ белгіленді. Біз нәтижелі жұмыс істеу үшін осы аймақтардағы бизнес өкілдерімен ақылдасып отырмыз. Бүгін бірқатар мәселелер көтерілді. Барлығы да назарға алынды. Биыл туризм саласын дамытуға бағытталған жаңа мемлекеттік бағдарлама қабылданбақ. Оның аясында 10 аймақтағы нысанға бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан. Әлем жаңалықтарынан. Перуде 8 балдық күшті зілзала болып, бір адам қаза тапты, тағы 11 адам жараланып ауруханаға жеткізілген. Апат салдарынан 50-ден астам үй қирап, тұрғындар баспанасыз қалды. Сонымен қатар бірнеше мектеп, аурухана мен шіркеу ғимараттары да бүлінген. Жер сілкінісінің күшті болғаны соншалық, мемлекеттің барлық аймақтарында, сонымен қатар көршілес Эквадор мен Колумбияда да сезілген. Мамандардың айтуынша, бұл 2007 жылдан бері елдегі ең ірі зілзала. Билік апат шығындарын бағалап, зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсетілетінін айтып отыр. Перу мұхитқа жақын сейсмикалық апатты аймақта орналасқан, сондықтан мұндай жер сілкіністері елде жиі болып тұрады. Бельгияда Еуропарламент сайлауының өту барысында сары кеудешелер шеруге шығып, полициямен қақтығысты. 250-дей адам Брюссельдегі вокзал маңына жиналған. Олар жалақыны арттырып, халықтың жағдайын жақсартуды талап етті. Сонымен қатар Еуропалық одақты демократияға қарсы әрі тым либералды деп айыптауды. Полиция заңсыз шеруді таратуға тырысты, дегенмен демонстранттар қарсылық білдірген соң көз жасаурататын газ қолдануға тура келген. Қақтығыс салдарынан 200-ден астам адам қамауға алынып, қазір оларға қарсы тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Литвада өткен президент сайлауында Гитанас Науседа алда келеді. Алдын ала санау бойынша ол 72% дауысқа ие болған. Ал оның қарсыласы Ингрида Шиманите 28% дауыс жинап жеңілісін мойындады. Дегенмен мамырдың 12-сінде өткен сайлаудың бірінші турында Шиманите жеңіске жеткен еді. Елдің жаңа президенті 55 жастағы Науседа экономист, банкир және университетте оқытушы қызметтерін атқарған. Ол үкіметтің дағдарыс мәселесін шешіп, сыртқы саясатта Брюссель, НАТО және ақшпен бірлесе жұмыс істеуді көздеп отыр. Ел жаңалықтарына оралайық. Саяси қуғын сүргінге ұшыраған адамдардың мұрағаттары құжаттағы әлі күнге дейін жабық. Олардың ісі тоқтатылып, аяқталғанымен бізге толыққанды жұмыс істеуге мүмкіндік берілмей отыр, дейді зерттеушілер. Бұл туралы тарихшылар Оралда полиция департаментінде өткен деректі көрмеде айтты. Жалпы Батыс Қазақстан бойынша 1937 жылдың өзінде 853 адам қуғынға түсіп, 335-і атылған. Ал 1930-1950 жылдар аралығында 4000 адам жазықсыз істі болып сотталған. Оның 1330-ы ату жазасына кесілген.
Репрессия ұшыраған адамдар, архивтерін қазір алып қалмасақ, бір 10 шақты жылда ол қағаздың бәрі үгітіліп кетеді. Ал одан кейін біз оны қаншама жарыққа шығарамыз десек те шығара алмаймыз. Сондықтан мінекей қазір менің айтатыным, архивтегі бар материалдарды мүмкіндігінше жария түрде ашық пайдалануға беру керек деп ойлаймын. Алматыда Абай атындағы орта мектепте Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрметті қызметкері Әділшай Ахметов атындағы алғашқы әскери дайындық кабинеті ашылды. Және ол туралы кітап жарық көрді. Салтанатты жиынға қайраткердің әріптес достары, ұстаздары мен шәкірттері қатысты. Шара барысында генерал-лейтенант өз оқыған мектеп оқушыларының әскери өнерін бақылап, өнерпаздардың өнерін тамашалады. Ал үздік нәтиже көрсеткендерге мақтау қағазын берді. Осындай бастамалардың нәтижесінде өскелең ұрпақ патриоттық тәрбие алып, ұлыларымызды ұлықтауды үйренеді дейді ұйымдастырушылар. Айта кетейік, өз ғұмырын еліміздің қауіпсіздік қызметіне арнаған Әділшай Ахметұлы 1956 жылы Алматы облысында дүниеге келген. Мінсіз қызметі үшін Қайсар сынды бірнеше мемлекеттік сыйлықтар мен ордендердің иегері. Жай қатардағы қызметкерден қазір генерал-лейтенантқа дейін жетті. Сол ұлттық қауіпсіздік комитеттің төрағасы болды. Барлық қызмет сатыдан өтті. Ол деген сөз білімі дайындығы жоғары деңгейде болғаннан кейін сонда үлкен жоғары мемлекеттік деңгейде мемлекеттің қайраткері деңгейінде. Құрметті көрермен, тілшілеріміздің тізбектеп дайындаған ақпараттарының легі осындай болды. Ал сөз тізгінін одан әрі жалғастыратын таңшолпандықтарға берем. Гүлнұр, сөз сөздеріңізде. Рахмет, Қайрат. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз, қымбатты көрермендер. Енді біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Мал өсірсең қой өсір, пайдасы оның көлі өсір. Қойдың сүті қорғасын. Қой етін адам қатты науқаста нарықтап әлсірегенде етін пісіріп жегізген. Бұны сорпалау деп атаған. Әсіресе босанған әйелдерге денсаулығын қалпына келтіру үшін де қой етін асып сорпасын ішкізген. Бұны қалжалау деп атайды. Құйрық майды шыжғырып ішсе адамның жөтелін басады екен, суық тиген баланың кеудесін шыжғырған маймен сылап, жылы орап бір терлетіп алса бала құлан таза жазылып кетеді. Енді әрі қарай сөз кезегін Серікке берейік. Серік өріске барып, қой бағысып, қойшының күні қалай өтетінін көріп қайтыпты. Ендеше Серік сөз кезегі. Біз жетеміз дегенше қой өріп кетті ғой. Ертерек шығу керек қой атаға. Жарайды. Қайырлы таң қадірлі көрермен. Асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар, бәрінен де қой бағып, ар жағын білесіздер ғой енді. Жалпы бақташылық қой бағудың қиындығы мен қызығы жайында, бақташының бір күндік өмірі жайында арнайы түсірілім жасауға келіп тұрмыз, көрейік, не қызық бар екен. Өркен Шаяхметұлы, 45 жаста, бақташы. Ассалаумағалейкум аға, қалыңыз қалай? Амансыз ба? Аман есен, өзіңіз қалай? Аман есен, аға, бір күндік көмекшіңіз болайын деп арнайы келдім мен бүгін. Ой, жақсы онда жүріңіз. Мен сізге қой бағудың қандай екен қырсырын көрсетейін. Тіпті жақсы аға, жүріңіз. Ал кет. Маған да бір көмекші керек еді онда. Бүгін енді қасыңызда боламын аға, бір күн. Аха, жақсы. Таңертең нешеде өргізесіз тұр аға қойды? Таңертең сағат 6-да өргіземіз. Таңғы сағат 6-да? Иә, таңғы сағат 6-да. Қанша қой бар мұнда? Мұнда 400 бастай қой бар. Қойдың қиындығы енді сол таңертең ерте 6-да шығағаннан қайтып кешке қамағанға дейін қасында болуың керек. Таңнан кешке дейін қасында жүресіздер ме? Иә, таңнан кешке дейін қасында жүру керек. Әйтпесе бөлініп кетеді. Жас қозылар мысалы, андай жас лақтар мысалы. Қалып қоятындар болады. Кешке базға барып қамағанға дейін, неменеге заводқа барып қамағанға дейін қасында жүресің. Әйт, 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 әйт. Айтыңызшы, мына әдеттен де
қойды жайлаудан көреміз ғой көбінесе. Мына жазық жер ыңғайлы ма қойға? Әрине, енді бұл жер жазық болғанымен бұл жердің көбі кішкене аласа шығады да, бірақ ұсақ малға өте қолайлы болады. Неге десеңіз, мысалы, бетеге, жусан деген шөптер бұл жерде көп. Малға қонымды болады да, һәм де еті де тәтті болады. Қазіргі жағдайда біздің жеріміз жазық болғаннан кейін осы жер осы жақ осы жазық қолайлы деп есептеймін мен өзімше. Аға, қойдың ұнатып жейтін шөбі деп айтып қалдыңыз ғой, бетеге, жусан деп. Жалпы бетегеден биік, жусаннан аласа деп айтып жатады. Шынымды айтсам, сол екі шөпті мен өзім көрмеппін. Қандай шөп олар? Міне мынау бетеге деген, ақ жусан деген шөптерімді. Міне мынау енді сиыр көз деген мына шөпті айтады. Міне құрметті көрермен, жусан, бетеге. Енді түстерінде ғана сәл сәл айырмашылық бар. Иә. Негізінен бірдей шөптер. Ал сәке, енді екеуміз әңгімелесіп отырғанда қойды ұзап бара жатыр екен, қойды қайырып, жусатып қойдың қасына барайық. Қой қосылып кету деген дүние бола ма аға? Басқа қораның қойларымен болады ғой. Ондайда не істейсіздер енді? Қойдың бәрі бір біріне ұқсайды ғой. Танып бөліп алаластырма. Әркім өзі жүрген малын біледі ғой. Әркім бағып жүрген малын таниды дейсіз ғой. Қойш шөлдемеген ғой шамасы. Қойш расымен де қойлар су ішкеннен кейін жусап жатып қалады екен ғой. Аға, енді айтыңызшы, алдағы уақытта осы қойға байланысты тағы қандай жұмыстар басталады? Енді бізде алдағы уақытта жақын арада осы қой қырқу деген науқан басталады. Қой қырқу? Иә. Мына барлығын өзіңіз қырқасыз ба? Иә, қырқамыз өзі. Ал сол уақытта да мен келіп тағы да көмекшіңіз болып көріп білсем қой қырқудың қалай болатынын бола ма? Жақсы, күтемін. Келсем, көмек болып қырқыңыз, көріңіз, көрсетейік, үйретейік. Аға, онда сізге көп көп рахмет. Құрметті көрермен, келесі жолы міндетті түрде қой қырқуды көрсетеміз ғой аға. Көрсетеміз. Уәде ғой. Уәде. Жақсы аға, сізге көп рахмет. Бүгін біраз нәрсені көрдім, білдім, үйрендім деп ойлаймын. Рахмет. Ісіңіз ілгері болсын аға. Күн сәтті болсын. Рахмет. Иә, мына серіктің сюжетін көріп өзімнің қой баққан кезім есіме түсіп отыр. Таңертең таңғы сағат 5-тен қойды өріске айдап алып кетіп, одан кейін кешкі сағат 8-9-дарда жазғы күндері ауылға қойды айдап алып келу керек. Мен үйдегі ағам екеуміз қойды өріске алып шықты. Таңертең алып кеттік. Бірақ балалық па білмеймін, әлі есімде, сағат түскі сағат 3-тің уақытында біз 8-ге сағатымызды жылжытып қойып қойды ауылға айдап алып келген кездегі ата әжелердің ой бой сол кездегі ұрысқан әлі есімнен кетпейді. Ой, сағат 8 болды ғой деп па? Қой деген ұшу ауылда. Иә, қой баққан қыз деп кім айтады? Иә, қазір бүкіл қазақ елін үйтіп әніне шырқап жүр. Құрметті көрермен, және Таңшолпан жүргізіп жүр. Менің ойымша өріске кеткен шопандар қазір бір шай ішіп кету үшін қазір үйлеріне оралып дастархан басына жайғасып жатыр. Ас болсын, егер ауыз бекітпеген болсаңыздар. Иә, құрметті көрермендер, дәл қазір бізде жарнама, ал жарнамадан кейін Таңшолпан Алматыдан жалғасады. Бізбен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайын, әдеттегідей Алматы студиясынан тікелей эфирге қосылудамыз. Баршаңызға қайырлы таң. Басталған жаңа күн, жаңа апта табысты, жемісті, сәтті болсын деген тілегімізді білдіреміз. Құрметті көрермен, санаулы минуттардан кейін біздің студиямызға актер, режиссер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Теріс қақпай Әзілісқақ театрының жетекшісі Асқар Наймантаев қонаққа келеді. Сырлы сұхбатты өткізіп алмаңыздар, және хабарласып мейманыңызға сауал жолдауларыңызға болады. Біздің байланыс телефонымыз 261-5505, Алматы қаласының коды 8-727. Ал қазір қыз келіншектердің назарына пайдалы кеңесімізді ұсынамыз. Кәделеріңізге жарасын. Лимонның бойындағы шырынды көбірек алу үшін оны қыздыру керек. Тексеру үшін цитрустың бір бөлігін қысқа толқынды пешке 15 секундқа салыңыз. Енді көз жеткізейік. Екі стаканның біріне пештен шыққан лимонды, екіншісіне қыздырылмағанын сығамыз. Өзіңіз байқағандай қызған лимонның суы әлде қайда көп. Ақжелкен мен аскөкті балғын кейінде ұзақ уақыт сақтау үшін оны ұсақтап тұраңыз. Сосын оны мұзға арналған қалыпқа салып,
үстіне өсімдік майын құйыңыз да мұздатып алыңыз. Сонда ол иісін де бойындағы дәрумендерін де жоймайды. Кивиді қабығынан оңай тазартып алу үшін оны ұзынынан екіге бөліңіз. Стаканның аузына тақап, ақырын төменге жүргізіңіз. Вуаля, дастарханға ұсына беруге де болады. Жұмыртқаны жүрек тәріздес пішінге келтіру үшін алдымен оны қайнатып алыңыз да ыстық кейінде қабығынан тазартыңыз. Оны екіге бүктелген картон қағазына салып, үстіне ағаш таяқшаны қойыңыз. Екі жағын канцелярлық резеңкемен орап, 10-15 минуттан соң шешіңіз. Пішіндеріміз дайын. Сарымсақтың қабығын оңай ашу үшін оны шыны банкаға салып, 10-15 секунд бойы тоқтаусыз шайқаймыз. Нәтиже қуантарлық. Қайнатылған жұмыртқаның қабығын ашу үшін де осы әдісті қолдануға болады. Бірақ бұл жолы су құйыңыз да еппен шайқаңыз. Оп, оңай. Тартылған етті мұздатқышта дұрыс сақтау үшін аузы жабылатын пакет және ағаш таяқшаға жет. Етті пакетке салып, ағаш таяқшамен бөліктерге бөлеміз. Оны мұздатып, керек кезде қажетті мөлшерде ғана бөліп алуға болады. Енді жануарларға қатысты бір қызықты ақпарат. Қазіргі уақытта елімізде сирек кездесетін сұранысы жоғары мамандықтардың бірі груминг. 18-ші ғасырда Францияның аристократтары пудель иттері әдемі көріну үшін шаштаразға апарған екен. Содан бері груминг деген қызмет түрі пайда болды. Мына Гуччи есімді күшікті бүгін иесі бірінші рет груминг салонға алып келді. Оның сәнді, әдемі, таза көріну үшін грумер Лариса Николаевна қызмет көрсетеді. Қазір неден бастаймыз, Лариса Николаевна? Йоқ, мұна да памы. Қазір бірінші жақсылап жуындыру керек. Сосын құлағын тазалап, тырнағын алып сәндейміз. Көрмелерге қатысатын иттерді әдемілеуге 4-5 сағат уақыт кетеді. Ал үйдегі жануарларды тазалауға 1,5 сағат жеткілікті. И все остальное. Лариса Бутерева алғашқыда бұл жұмысты хобби ретінде қызығып бастап, кейіннен сүйікті кәсібіне айналған. Біліктілігін арттыру үшін Ресейде арнайы курстарды оқыған. Ең бастысы үй жануарын сәндер алдында жақсылап шомылдырып алу керек. Суға көп түсе бермейтін олар мұндай тазалық түрін онша ұната бермейді екен. Міне біз Гуччиді сусабынмен, бальзаммен жақсылап шомылдырдық. Қазір фенмен кептіреміз. Өсіп кеткен тырнағын, жүнін алып, әдемі қыламыз. Лариса Бутерева еліміздегі алғашқы грумерлердің бірі. 11 жылдан бері груминг салонын ашып, жануарларға қызмет көрсетіп келеді. Ит, мысық, қоян секілді көптеген жануарларды сәндейміз. Мысықтарға қарағанда иттерді шомылдырып, тырнағын алған жеңілдеу. Олар еркелеткенді ерекше жақсы көреді, дейді грумер. Кәсіби грумер болу үшін жануарларды жақсы көріп, тіл табыса білу керек. Ең бастысы, қайшымен жүндерін қырқудың әдісін жетілдіріп тұрамыз. Сәннен қалып қоймас үшін түрлі курстарға барып, біліктілікті жетілдірген жөн. Менің етім пудель тұқымынан 1 жастан асты. Груминг салонға жиі әкелемін, себебі жүніне ерекше күтім керек. Сонымен қатар иттерге арналған көрмелерге жиі қатысамын. Көрмеде сәнді көрсету үшін грумерлер аянбай қызмет етеді. Кәсіби біліктілігі жоғары болғандықтан итімді қорықпай тастап кете беремін. Груминг салонға келетін ит мысықтардың мінездері де әртүрлі болғандықтан олардан қорықпау керек, дейді мамандар. Себебі жануарлар адамның қорқып тұрғанын білсе, сес көрсетеді екен. Жалпы білікті грумер болу үшін шыдамдылық пен тәжірибе қажет. Бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта актер, режиссер, сатирик, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Терісқақпай әзіл-сықақ театрының жетекшісі Асқар Наймантаев ағамыз. Аға, қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Қош көрдік. Аға, енді бірден әңгімемізде сіздердің жағымды жаңалықтарыңыздан бастайық. Жуырда ғана Ақтөбе қаласында өткен 8-ші республикалық әзіл-сықақ фестивалінен сіздердің театрларыңыз жүлдемен оралған екен. Құттықтаймыз. Бұл жақтағы фестиваль қалай өтті? Сіздер қандай қойылымды алып бардыңыздар? Тарқатып айтсаңыз. Ол фестивальда енді бұл
жалпы біздің жанрдағы, мына Әзіл Сақ театрларының жанрындағы біздің республикамызда сақталып тұрған дәстүрлер 16 жыл бойы жүріп келе жатқан бірақ фестиваль өзі. Өз ішінен бағамызды білетін, өзіміз бас қосатындай. Жалпы Әзіл Сақ театрларына айтылатын сын көп болғанымен, олар жарылқай қоятын дүние жоқ. Сонда 2 жылда бір рет осы фестивальде бір бас қосып тұрамыз. Теріс қақпай болғалы баруы бірінші рет. Себебі бұрынғы теріс қақпайды бүкіл ел жұрт біледі. Енді ол кезде ол фестивальдер болған жоқ. Ол 10 жылдай жұмыс істедік те, әрқайсымыз әр жаққа кетіп қалдық. Ал мына қазіргі теріс қақпай бұл жас теріс қақпай, жаңа теріс қақпай. Сондықтан осыларды сондай бір додаға салып алайын деген оймен. Мен өзім қазылар алқасының төрағасы болғандықтан сахнаға шыққам жоқ, өнер көрсеткім жоқ. Бұл жерде менен басқа жас теріс қақпай өнер көрсетті. Қандай қойылым алып бардыңыздар? Еркек толғақ деген қойылым алып бардық. Бұл енді негізінен қыз бен жігіттің қазіргі замандағы қыз бен жігіттің мәңгілік айтысып келе жатқан айтысы ғой. Сол айтыстың төңірегінде болған әңгіме. Жалпы фестивальде 10 шақты театр бас қосып қатысты. Өте қызықты. Енді ақтөбеліктерге рахмет. Өте жоғарғы деңгейде ұйымдастырылған фестивальдің барлық несі енді 16 жылда 8-ші рет өткізіп отырғанда кәдімгі тәжірибе жинақтағандар көрініп тұр. Бүгінде ағайынды Әзіл Сақ саласында бұрынғы кезбен салыстырғанда бәсекелестік әлдеқайда жоғары десем келісетін шығарсыз. Өзіңіздің қатарластарыңыздың кейінгі жастардың көрерменге ұсынып жатқан дүниелерін үнемі бақылап қадағалап жүресіз бе? Әрине. Мен дәл солардың ортасында жүрем. Қашан болсын, үлкен демей, жас демей, оның үстіне мына ашылып жатқан жаңадан осы ұлттық арнаның жанынан жаңа тамаша арнасы өте жақсы көмек болды. Мынау жайдарман КВН-нің жастары. Мен де олармен де араласам. Олардаға да тәлім тәрбие сабақ береміз. Біздің қазіргі теріс қақпай театр отырған орта IB Production деп аталады. Атасының балалары Production деген сөз. Міне сол жерде біздің осы театрымыз, өзіміздің студиямыз, телестудиямыз, киностудиямыз бар. Міне Мама плюс Папа деген жақында бір комедия түсірді біздің сол орталық. Мен бір қысқаметраж фильм түсірдім. Және сол жерде біздің студияда мына тамаша арнасы да барып өзінің хабарларын түсіріп тұрады. Біз сол Әзіл кеш балаларымен араласамыз. Сондықтан міне бүгінгі күннің әзілінде, бүгінгі күндегі жастар немен күледі? Менің замандастарым күлкісі қандай, оны енді мен өзім білемін ғой. Сондықтан бәрін саралап отырамыз, салыстырып. Асқар аға, енді осы қазіргі Әзіл Сақшылардың ішінен, болмаса қазіргі театрлардың ішінен кімдерді ерекше атап айта аласыз өзіңіз? Мен осы фестивальдің төңірегінде айтайын. Мысалға, анда-сандаған атын біліп, былай жалпы жарыққа шыға қоймаған біраз театр бар. Аса қатты танымал емес, иә? Иә, аса қатты танымал емес. Енді ол жерде екі езуді енді бұрыннан жақсы біледі бүкіл Қазақстан. Ал дегенмен де сол Кентау қаласында Шапалақ деген театр бар. Ашылғаны біраз болған, бірақ халыққа аса бір тарай қоймаған. Мен осы фестивальде сол Шапалақтың жігіттерінің қыздарының жалпы актерлық, сахналық шеберлігінің олардың кәсіби деңгейіне өте таңдандым. Керемет. Алып берген тақырыбы да, қойылымы да, но тақырып деген қызық қой, айтылып тұрып, тақырыптың бәрін айтып болған сияқтымыз. Бірақ сол тақырыпқа жаңаша көз қарасыппен, жаңаша бір ой таратқан кезде шынымен күтпеген дүниелер шығып жатты. Бауыржан Орда, белгілі актер, тамашадан танып жүрген, өзінің Ақтөбесіне, өз еліне барып, Маэстро деген театр ашып, осы фестивальде тұсау кесілді. Мысалға, мынау біздің несие, кредиттің мәселесі айтылмаған театр жоқ еді. Монолог деп ойлап айтылған. Ал сол Маэстро театрының сол кредитті көрсеткені, сол тақырыпты тартқаны бізге қатты ұнады. Бәрекелді, тамаша. Ізбасарларыңыз үміт ақтайтын көп дейсіз ғой. Әрине, көп. Енді Асқар аға, бүгінде өзіңіз Қазақстан Республикалық теле радио корпорациясына тиесілі Тамаша ТВ бағдарламасындағы Тамаша ТВ телеарнасындағы бір ғанибет бағдарламасын жүргізіп жүрсіз. Байқағанымыз астарлы әзіл де, сырлы сұхбат та, әдемі естелік те бар екен бұл бағдарламада. Осындай жобаны жарыққа шығару идеясының авторы өзіңіз бе? Жоқ, енді жалпы бәрін менмін деп айта беруге болмайды. Өйткені жүргізетін өзіңіз. Иә, арна сценарий дайындайтын өзіңіз. Сценарий бәрін жазған өзіміз. Сол арна ашылған кезде Есенәлі үлкен бауырым өзі арнайы келіп жолығып, қандай ұсыныстар бар деді. Енді қайнап жатқан сол саланың ішінде жүргенсің, талай ұсыныстар болды әрине. Содан жаңағы саралай келіп, тамашаның аудиториясы жұмыс істеп жатқан жастар барлығы.
Ақы осының барлық осы жастардың көзқарасымен болып бітпесін, сіз өз көзқарасыңызда бірден сенден бастайықшы деп. Сосын жарайды, жаңағы өзімнің ойымда жүрген жаңа жұрттың сақында да айтпай жүрген қызықтары бар. Әркімнің басынан өткен, әркімнің көз көрген куә болған қызықтары бар. Соларды бір ортаға салып көрейік деп, мінекей неше түрлі қонақ шақырамыз. Ол жерге жас та келеді, үлкен де келеді, әр түрлі деңгейдегі. Баста енді сол біздің замандастар көретін бір хабар болатын шығар деп едік. Жоқ, оны көретін жастар да бар екен. Аудиториясы кеңейді. Аудиториясы кеңейді. Жақсы аға, өзіңізге сұрақ қоям деп хабарласқан көрерменіміз бар екен. Жаңа Қорғаннан Ерубай ағамызды байланысқа қоссақ. Ассалаумағалейкум аға, сіз эфирдесіз. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, құрметті таңшолпан жүргізушілері. Мына Асқар Айжалай, мына өзі әзді сүймеген адам үшін сүймейді дейді біздің қазақта. Мына әзді қазір көп көреміз. Қанат бар қазақтағы өз көп қой біздердің осы соңғы кезде арзан күлкі көбейіп кетті. Баяғы өзің білетін мынау Құдай берген меймандар Тұңғышбайлардың кезіндегі әзілдерменен мынау өстік қой біз. Бірақ дегенмен сонда да болса сол кездерде белгілі бір сценарий, белгілі бір сатириктердің дүниелеріменен шығатын еді. Иә, олардың мағынасы, мазмұны болатын. Мына қазіргі осы соңғы кезде қарап жүрміз. Көбісі арзан күлкі болып кетті. Сосын мына көңілдеріңізге кешеді айтайын, еркектің әйел болып ойнауы шіри көп. Жақсы, рахмет. Кеңес үкіметте Маврик Бениаминнен Никит Джинамен екеуі ғана жететін еді. Қазір біздің қазақтың бар еркек әйел болып ойналды. Біз тек киімді ғана емес, өзімізді әйелге айналып баратынымызда Ерубай аға, сіздің сын ескертпеңізді міндетті түрде әзілқақшылар ескереді деген сендеміз. Көп рахмет, енді тікелей эфирде уақыт шектеулі болғандықтан байланысты үзуіміз керек. Ереке, ойың түсінікті. Бұл енді бізге сан ғасырлардан бері қойылып жатқан сұрақ десем жаңылмаймын. Енді сондай талап, сондай өтініш. Ойбай әзіл өстіп кетті. Біздің кезімізде де, біз тамашаға жаңа келген кезде де сол әңгіме айтылатын. Сонда Құдай берген мен Тұңғышбай ағамыз айтатын, біз бастаған кезде де осы әңгіме айтылған деп, осы әзіл не боп кетті деп. Қалай басталды, сондай осы әңгіме басталды. Әр заманның әзілге өз талабы бар. Ал енді анау актерлардың әйел болып киінді, осындай болды дегеннің өзінде де әркімнің көзқарасы әрқалай. Кәсіби деңгейі жоғары болып шынымен сендіріп жататын болса, оған шектеп қойып керек жоқ. Ал енді рас енді, кейбіреулер әйтеуір көйлек кесіп, орамал тағасып, осы төмен өтекті адамдардың намысына тиіп, арына тиіп жататын болса, мәселе мынау арына тию, мазақ, масқаралау өнер емес. Біз де тек біздің әлгі әріптестеріміз соны шатастырып алған, әзіл деп қабылдап, біреуді масқаралау, біреуді мазақтау, әжуалау өнерге жатқызып алған. Кемшілік сол жерде ғана, олардың киінгендігі емес, әжуа мен масқараға кетіп бара жатқанда ғасында. Менің ойым солай. Жақсы. Асқар аға, таңғы уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Мына сұхбатқа берілген уақытта зымырап өз мәресіне жетіп қалған екен. Бәрекелді. Өзіңізге шығармашылық табыс тілейміз. Аман болыңыз аға, көп рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермен қауым, студиямызда қонақта болған актер, режиссер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Теріс Қақпай Әзілқақ театрының жетекшісі Асқар Наймантаев ағамыз. Қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын жарнамалық топтама, одан кейін бағдарламамыз Елорда төрінен жалғасады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Қымбатты көрермендер, эфирде Таң Шолпанның Елордадағы студиясы. Біз өз жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Жап жаңа жұмыс аптасына алған жоспарларыңызға сәттілік тілейміз ағайын. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңіз қуанышты жаңалықтарға толы болсын. Енді осы орайда рулар, сіздерге бір сауалым бар. Бала кезімізде ермек еткен ермек саз, яғни пластилиннің өнер саласында тіпті инженерия мен медицинада кеңінен қолданылатынын білдіңіздер ме? Менің білуімше, кез келген мүсіннің алғашқы нұсқасы ермек саздан жасалады, ал әскери қалашықтарда қауіпсіздік үшін пластилин мен мүр қолданылатыны белгілі. Кезінде майданда да әскерилер карта ретінде ермек сазды пайдаланған деген дерек бар. Осындай қызық, сонымен қоса алғашқы скафандрды да ермек саздан дайындаған деседі, құрметті көрермен. Пластилинді алғаш рет 1880 жылы неміс өнертапқышы Франц Колба патенттеді.
Ал 19 жылдан соң англиялық Уильям Харбут ермексазды екінші болып патенттейді. Алғашында оның пластилинді қолданудағы мақсаты басқа еді. Өнер мектебінде сабақ беретін ол жас мүсіншілерге саз балшықпен жұмыс істеуді үйрететін. Дегенмен оның тез кеуіп қалуы айтарлықтай кедергі болды. Осылайша ғалым құрамы мүсін жасауға ыңғайлы балшықты іздей бастайды. Көп ұзамай өзі құрамы бөлек пластилин ойлап табады. Кәсіби суретші мен мүсіншілердің көңілінен шыққан өнімге сұраныс сағат сайын арта түсті. Сөйтіп, 1900 жылы Харбут өзінің пластилин өндіретін фабрикасын іске қосады. Оны балшықтың құрғақ ұнтағынан жасайды. Оған балауыз, вазелин және картоп ұнын қосады. Алғашында ермексаз тек сұр түсте болса, жыл өтпей-ақ өндіріс орны оның төрт түсін дайындай бастайды. Бағасы өте қолжетімді болғандықтан 19-шы ғасырда Еуропада балалар пластилинді ермек етіп, сонымен ер жетті. Кейіннен ермексаз кәсіптің әр саласында қолданысқа еніп, түрлене бастады. Суретші, мүсінші, инженерден бөлек аниматорлар пластилин мен мультфильм кейіпкерлерін де сөйлетті. Тіпті пластилин анимациясының кемеңгері Ник Парктың «Неправильные штаны» мультфильмі 1993 жылы үздік анимациялық қысқаметражды фильм номинациясы бойынша Оскар сыйлығын алған. Бүгінгі таңда ермексаздың сан түрі бар. Бүгінгі баланың ермегі де осы. Тіпті оны қолдан жасап алады. Ал психологтардың айтуынша, пластилинмен ойнау баланың сөйлеу және ойлау қабілетін қалыптастырумен қатар, қолдың ұсақ моторикасының дамуына оң әсерін береді. Я баланың дұрыс жетілуіне ермексаздың көмегі аса зор. Әсіресе жүйке жүйесіне жақсы әсер етеді, шығармашылық қабілетін арттырып, шыдамдылыққа үйретеді екен. Я, 2 тонна пластилинмен мүсін жасаған адамды ең шыдамды десек, қалай қарайсыздар, құрметті көрермен? 2 тонна менімше өте көп сияқты. Иә, қызық ақпаратпен бөлісе кетейін. 2000 жылы британиялық автожурналист Джеймс Мэй 2009 жылы Челсиде өткен Челси Флауэр Шоу көрмесінде 2000 қатысушымен бірге пластилинді жұмсақ деп аталатын бақ тұрғызыпты. Оның құрылысына 24 түсті 2,5 тонна пластилин және 6 апта уақыт кеткен екен. Бақтың дәл ортасына сұр түстен Уильям Харбуттың мүсіні орнатылған. Оны шаршаған түрлі гүлдер де, жеміс ағаштары да, көкөністер де бәрі-бәрі тек ермексаздан жасаған деген ақпарат бар. Айтпақшы, оның аумағы 35 мың шаршы метрді құраған. Мында көріп тұрсыздар суретін? Неткен әдемі, әдемі бағы екен шынымен де. Иә, адам фантазиясы шексіз ғой, шынымен де өте тамаша көрініс болды. Жаңа қарапайым дүниеден қандай керемет нәрселер шығып. Не деген шыдамдылық десеңші, бірінші кезекте. Ендеше әдемі әнге кезек беру керек сияқты. Шаршағым. Өткенің жұмба, шешімін ойланбады. Көктемім дұрла, әкеттің қайдан ғана. Әппі ғарында, оғындым әттіп барын. От жанарында, ойнап тұр жастық шағы. Асау жүрек неге, бағынбайсың бәрін сонша ауыл. Қабылдайсың білім болма шыға. Ауырмайсың, себебі сағынбайсың. Анда-санда сені бір көруге ұмтыламын. Алда-санда мені біліп тұрып тұншығамын. Неге мұнша біздің қайғымыздың болдығалын. Мұнға толы жүрек тазартады. Кім тұманың? Өзен өмірің асығып аға берсін. Ашық көңілің жасыран қала берсін. Күлме иланы уақытша күлген көзге. Жүрме қиналып,
бәрін кеш білген кезде. Асау жүрек неге бағынбайсың бәрін сонша ауыр. Қабылдайсың бөлем болмас шығар. Ауырмайсың себебі сағынбайсың. Аңда санда сені өлгіруге ұмтыламын. Алдасаң да мені бөліп тұрып тұншығамын. Неге бұнша біздің қайғымыздың мұлтығалын. Мұңға толы жүрек тазартады кім тұманы, кім тұманы. Бағынбайсың бәрін сонша ауыр. Қабылдайсың білем болмас шығар. Ауырмайсың себебі сағынбайсың. Аңдасаң да сені өлгіруге ұмтыламын. Алдасаң да мені біліп тұрып тұншығамын. Мұңға толы жүрек тазартады кім тұманын, кім тұманын. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт 3 сағат тікелей эфир осымен мәреге жақындап қалыпты. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңіз жағымды жаңалықтармен, қуанышты сәттерге толы болсын деген тілекпен бағдарламамызды аяқтаймыз. Басталған жұмыс аптасы барлығыңыз үшін өте сәтті өтсін. Қымбатты көрермен, ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Таңертеңгі 7:00-ден бастап таңшолпанды көріңіздер. Келесі кездескенше. Қасиетті Рамазан айының әрбір күні игі іске толы болсын деген тілек бізден. Күндеріңіз сәтті өтсін.